12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalamu alaikum, ardaqta alumet. Армысыздар, көңіл екен даласы Дархан Рауан бағдарламасының тұрақты көрермендері. Сіздермен бірге Рауан бағдарламасы 2 сағаттық жұмысын бастайды. Ал енді бүгінгі эфирдің тізгіншілері мен Жалғас орынбасар және менің әріптесім Гүлдана Жұмаділқызы. Ал енді біздің Рауан бағдарламасының бас режиссері бүгін енді бізді көркемдеп тұрып сіздерге ұсынатын ол Дана Смаилова, сондай-ақ енді инженер Орынхан ағамыз бар. Дұрыс операторымыз Ерболат Самат және баспагер Руслан Сатыбай. Я, құрметті көрермендер, бүгінгі жұма күнгі тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын дегіміз келеді. Таңдарыңыз арайла батып, кештеріңіз нұрлы батсын дегіміз келеді. Нұрлы батқан кештің ертесі таң атат таңды әрине біздің Рауан бағдарламасының жүргізушілері сіздерге қызықты да, мағымды эфир ұсынуға дайын. Алдағы 2 сағат көлемімізде сіздерге таңдық сюжет, сөбіліс, сұхбат және әсен ән жанарларыңызға жапсата тұра көрсететін боламыз. Сондықтан біздің арнадан алыстамаңыздар, өзге арнаға бет бұрмаңыздар дегіміз келеді. Иә, қазір көктем келіп, қыздардың бәрі құлпырып айнала, тіпті әсем күйге бөленіп жатқан жайы бар. Осы орайда әріптес, бүгінгі өзінің таңғы көңіл күйін қалай? Иә, көктеммен бірге енді көктем қыздың көңіл күйі деп жатады енді. Сондықтан енді біздің де енді қыздың көңілі жайдарлы болса, ұлдың да көңілі паң болар сөзсіз. Сондықтан осы паң көңілмен қос көзі көрермендерімізге жалпы бүгінгі эфирімізді де қызықты қып өткіземіз деген ойдамыз. Иә, әрине, себебі көктемнің бір жаймас шуақ күні бәрімізге де бір көңілді көтеріңкі көңіл күй сыйлап жатқан жайы бар. Ал енді кеудеңізге көктемнің көңілін сыйлаған қазіргі таңда мезгіл, расында айтқанда қыздарға қалай әсер етеді деп ойлайсыз? Қыздар енді көктем келсе құлпырып, гүлдей жайнап кетеді ғой, сондықтан да көктем барлығымызға жақсы әсер етіп жатыр деп ойлаймын, себебі күн жылынып, барлығы әдемі күйге бөленіп жатады, сондықтан да көктем ол мен өзіме қатты ұнайтын мезгілдердің бірі болып есептелінеді, сондықтан да көңіл күйім өте жақсы болып тұр. Ал енді осындай көңіл күйі жайдарлы жүргізушілеріңізді көріп отырған көрермендерімізге бүгінгі күндеріңіз, таңдарыңыз нұрлы, кештеріңіз қайырлы батсын дегіміз келеді. Және де тағы бір айтатынымыз, құрметті көрермендер, біз сіздерге ақ тілектің барлығын жолдауға әзірміз. Таңғы асын ішіп отырған көрермендерімізге таңғы астарыңыз сіңімді болсын дегіміз келеді. Сонда енді жұмысқа бара жатқан көрермендерімізге, оларға енді Алла өз сәттілігін берсін дегіміз келеді. Сондай ақ құрметті көрермендер, жалпы барша алғашқа сүйіншілейтін дүниелеріңіз болса, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 45-38-00. Осы жәйтті ескере кетіңіздер. Жалпы атам қазақ сүйіншісін расын айтқанда көптен сұраған, расын айтқанда ішкі қуанышын сыртқа жасырмаған. Сондықтан өз қуаныштарыңызды ортаға салыңыздар. Бізге қоңырау шалыңыздар дейміз келеді. Енді бүгін сондай енді қасиетті жұма күні, қасиетті жұма күні дүниеге келген біздің жалпы көрермендеріміз болса, баршаңызды бүгінгі туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Иә, бізге хабарласып өз пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Біз тек қана байланыста емес, әлеуметтік желіде де бар екенімізді ұмытпаңыздар. Әлеуметтік желіге де өз пікірлеріңізді білдіріп, ой бөліссеңіздер. Мархабат. Иә, бірінші тілек тілеңіз бір Аллаға, жазбасқа. Екінші тілек тілеңіз ер залымның сөзіне еріп азбасқа. Үшінші тілек тілеңіз үш күлсіз көйлек кимеске. Төртінші тілек тілеңіз 90-дағы қарияң топқа жаяу бармасқа. Бесінші тілек тілеңіз бес уақытты бес намаз біреуі ғазап алмасқа деп енді бұқар жауыш айтсақ, енді бүгін жұма күні тілеген дұға тілектеріңіздің барлығы періштенің құлағына шалынып, Алла оны қабыл етсін дегіміз келеді. Жалпы жұма күні тілеген дұға тілектер адамның өзіне кері қайтпайды дегенде біздің ислам дінінде Құранда да тікелей жазылған. Сондықтан осы күнді пайдаланып барынша бір біріңізге енді дұғада болатын жандарыңыз болса бір біріне дұғасын бағыс, енді дұғасын тілеп, сондай осы күнде барша Аллаға деген өзінің сенімдерін білдіретін өте керемет күн. Сондықтан осындай керемет күннен ешқайсыңыз қалысқамаңыздар дейміз келеді, өйткені әр жұманы ескерту әр мұсылманның парызы.
Я осындай қасиетті жұма күні және де аптаның соңғы жұмыс күні болғандықтан барлық жұмыстарына асығып бара жатқан жандар болса, біз жұмыстарыңызға сәттілік тілегіміз келеді. Ал біздің бағдарламаны енді қосып тамашалап отырған көрермендеріміз болса, қайырлы таң дегіміз келеді. Астарын ішіп жатқан көрермендерімізге астарыңыз дәмді болсын дегіміз келеді. Енді біз құрметті көрермендерімізге көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін. Ал енді таңғы ұйқысынан енді ашылмай, маужырап отқан көрермендеріміздің таңғы ұйқысын енді шайдай ашу үшін, таңғы шайын балдай ету үшін бір тамаша әсем ән тыңдасақ, құлақтарыңыздан кіріп, жүректеріңізден орын тауып, деніңізді шымылдыратын тамаша әсем әнге кезек берейік. Я осындай тамаша әсемінен кейін бізде бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз, құрметті көрермендер. Я құрметті көрермендер, эфирде Рауан бағдарламасы 2 сағаттық жұмысын әрмен қарай жалғастырып, сіздерге көтеріңкі көңіл күй сыйлады деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, бізге хабарласып, өз пікірлеріңізді білдіріп, тақырып аясында сөз қозғаймын десеңіздер, біздің байланыс нөміріміз 45-38-00 екенін еске сала кетейік. Ал енді бүгінгі біздің тақырыбымыз, сіз әлемдік жазушылардан кімді танисыз? Егер аталған тақырып бойынша сұрақтарыңыз, ой-пікірлеріңіз болса, байланыс нөміріміз 45-38-00. Қоңырау шалыңыздар, жеке ой-пікірлеріңізді білдіріңіздер. Иә, бүгін әлемдік жазушылар күні болғандықтан, бүгінгі біздің эфиріміз әлемдік жазушылардан кімді танисыз деп алынып отыр ғой. Сондықтан да осы тақырып аясында пікір білдіріңіздер, әлеуметтік желіге де өз ойларыңызды қалдырып кетулеріңізді сұранамыз. Бізге хабарласып, ой бөлісіп отыруларыңызға болады. Байланыс нөміріміз тағы да ескерте кетейік. Біз айтудан жалықпаймыз. 45-38-00, ал енді қала коды 7-8-6-8. Сондықтан қоңырау шалам дегендердің барлығына құлақ қағыз. Ал енді әлемдік жазушылар бұл әрине әлемнің идеологиясын қалыптастырған тұлғалар. Басын айтқанда, кімнің жалпы жазушылары, қай мемлекеттің жазушылары мықты болса, ол мемлекеттің руханияты да, өркениеті де, тіпті мәдениеті мен жалпы барлық идеологиялық құрылымның барлығы дамиды деген бұл әлемдік заң бар. Иә, әрине бұл кісілердің жазған жазулары және де бізге қалдырған мұралары қай кезеңде болсын өздерінің өркениеттерінің дамуында үлкен үлес қосқан болатын. Сондықтан да жазушылардың жазған әрбір қаламмен жазған әрбір шығармалары біз үшін де өте құнды болып келеді. Себебі ол кісілердің жазған тарихы, ол кісілердің бізге қалдырған еңбектері, мұралары ол бүгінгі күнге дейінгі жетіп келе жатқан қоғамдағы болып жатқан оқиғалардың бір шешімі және жемісі десек те болады. Әріптес осы орайда сұрайын, өзің әлемдік жазушылардан қай жазушыларды негізі көп оқисың? Енді көп оқисың я дегенге келмес, бірақ енді енді оқып жатырмын деп айтсам да болады. Соның ішінде енді Даниэл Дефоның енді бір әңгімесін оқыдым, Джек Лондонның 9-1 әңгімесін оқыдым дегенде, ал енді кейінгі уақытта Уильям Шекспирдің де әңгімелерін оқысам деген жоспарым бар. Бірақ енді осыдан 2 жыл бұрын көбінесе француздың жазушыларына оқы болатын, оның ішінде Гиде Мапасан бар, тіпті Бальзак бар, сондай белгілі қазақтың енді 21-ші ғасырдың үздік жазушыларына бірін айналған, 21-ші ғасырдың үздік жазушыларына бірін айналған Стив Фокустың әңгімелерін оқыдым. Расын айтқанда Стив Фокустың әңгімелерінің барлығы енді барша оқырмандардың барлығы таниды, оның тіпті мен журналист болғанда деген әңгімесі расын айтқанда бүкіл әлемге қазір тілмен айтқанда трендке айналып кеткен еді. Мен ол кісінің өзінің жазу шеберлігі стилі де сондай еді. Әр мамандықтың жалпы қызықты деректерін айтады. Мысалы, мен журналист болғанда, мен дәрігер болғанда деп сол мамандық бойынша өз заманының мамандығының бір болмысын, ішкі құрылымын, жұмысын барлығын таныстырады. Сондай ол кісінің енді аңшы деген белгілі сол Нобель сыйлығын алған керемет туындысы да бар. Өте дұрыс айтасың, ал мен шетел әдебиетінен негізі Кунның шығармаларын оқығанды жақсы көремін. Себебі ол жерде Зевс туралы көп шығармалар айтылған. Зевс оның баласы қалай батырлыққа қол жеткізген, өзінің қалай батырлыққа қол жеткізген және де халықты қалай қорғағаны жайлы сол бір шығармалары маған бір мотивация береді десем де қателеспеймін. Себебі сол шығармалар арқылы қоғамда болып жатқан оқиғаларды бір батырлықпен пара-пар ретінде қалыптастыра аламын өз ойымша. Сондықтан да ол кісілердің шығармалары қатты ұнайды десем де болады. Себебі ол жер жаһанға аты танымал Кунның шығармалары қазіргі таңда барлығы оқиды деп білемін. Себебі ол кісінің шығармалары арқылы классикалық дүниелерді ұғуға болады және де қоғамдағы оқиғалардың шешімін табуға болады.
Ал энди мен топ деп жатат энди, топ үздүк бестик деп жатат. Сонун ичинде энди әлемдеги эң көп әлемдик жазуучулар чыккан биринчи орунда көч басайтын ал Улы Британ мемлекети экен. Арасын айтканда сонда Уильям Шекспир бар, Даниэл Дефо бар, Джек Лондон бар, сондай энди Джоан Роулинг бар энди әйгиле баршага белгиле Гарри Поттер әңгімесін жалпы 21-ші ғасырда ең көп қаржы тапқан кітаптың авторы Джоан Роулинг те сол ағылшын мемлекетінен сондықтан осы кісілер бастаған топ арасында айтқанда көш бастап тұр деп айтсақ болады. Ағылшын әдебиетін кеңге насихаттап тұр. Ал енді екінші орында Бальзак секілді, Гиде Мапасан секілді, Стивкоп секілді, Жозеф Дефодо секілді мықты жазушылар топтасқан, олар енді Франция мемлекетінде екен. Ал үшінші орында өзіміздің іргесі жатқан Ресей мемлекетінің әдебиеті әлемде үшке кіреді екен. Олардың жалпы баршаға біз айтпасақ та белгілі шығар, жалпы Достоевский, Толстой, Пушкин әрқайсысының әңгімесін алсақ та кез келген әлемдік әдеби туындылардан артық түспесе кем түспейтін адам. Ал енді төртінші орында құрайтын ол әрине ұлты ағылшын болғанымен Америкада өскен Эрнест Хемингуэй, ал енді бастаған Америка құрама штатының жазушылары төртінші орында құраса үздік бесікті Гомер секілді керемет тұлғалар шыққан грек мемлекеті екен. Иә, енді ол кісілердің заманында кітап оқу және де сол шығармаларды жазу бір трендке айналды десек те болады. Ал қазіргі жаһандану кезеңінде көбіне жаһандану кезеңі болғандықтан бізге ұялы телефондар келді, жаңа технологиялар еніп жатыр. Сондықтан да қазіргі таңда оқушылардың тіпті жоғарғы оқу орнының студенттерінің өзі кітап оқуды қойып жатқан кезеңі. Себебі сол ұялы телефонның арқасында, көгілдір экранның арқасында өздеріне керекті мағлұматтарды алып жатқан жайы бар. Сондықтан да қазіргі қоғамда қарнымыз ашитын бір жайт осы кітапты оқымайтын жандардың көбейіп кеткендігі. Бірақ та ол кісілердің жазған шығармалары қазіргі таңға дейін жетуінің бір себепкері сол заманнан бері қарайғы біздің оқырмандарының көп болуы деп білемін өз ойым. Себебі сол заманнан бері қарай жеткізіп отыру сол шығарманың бір қоғамға өзінің пайдасын тигізетіні және де оқырманға өз ойын сала алатындығын бір дәлел десек те болады. Сондықтан да қазіргі таңға дейін атақтары жетіп, тіпті біздің облыстық кітапханалардың сөрелерінен де табуға болады. Сондықтан да ол кісілердің шығармаларына бас емесек болмайды деп ойлаймын. Әрине, енді әлемдік жазушылар деп жатырмыз бүгін тақырып аясында. Расын айтқанда, енді әлемдік жазушылар тегіне деген емес, олар дүйім әлемді мойындатқан, енді ең жазба стилін қалыптастырған Гомер дегіміз келеді. Сонау енді 10-шы ғасырға жетпей, тіпті атын 10 ғасыр өтсе де содан әлі аты өшпей кетіп әңгімелердің барлығы қалған. Ал енді одан кейін Уильям Шекспирді айтсақ та болады. Әлем бір әдебиетіне бір революцияны алып келген жазушы деп айтсақ та болады. Драматург, театр қойылымдарының авторы, соның көптеген әңгімесі. Расын айтқанда Гамлет болсын, Король Лиры болсын, Ромео Джульетта болсын, Гамлет болсын, қайсының бірі бұл әлемдік көш бастап тұрған әңгімелерге драматургия. Бұлардың барлығы қазіргі көш бастаған, тіпті ілгері жатқан халықтардың сұранысына ие шығармалар деп айтсақ болады. Иә, өте дұрыс айтасың. Енді ақындық ол жаратқанның пендесіне берген бір бағы деп, бір жағынан соры деп қарасақ та болады. Себебі ақынның жанын ақын ғана түсінеді ғой. Сондықтан да ол кісілердің ақын жанды жандардың негізі жазушылардың менің өз ойымша табиғаты, болмысы, мінезі құбылмалы болып келеді. Сондықтан да ол кісілердің жазған шығармасын тек қана ақындар ғана түсіне алуы мүмкін және де сол өзінің сүйікті оқырмандары сол кісінің қай бағытта жазатынын білу арқылы ол кісінің жан дүниесін саралап өздеріне бір түйін шығарып отыратын жайы бар. Сондықтан да ақындық бір жағынан жаратқанның пендесіне берген бағы деп айтсақ та болады. Бір жағынан ол кісінің жағдайын түсіне бермейтін тіпті ақындықтың кесірінен өмір бойы жалғыз өткен жандарымыз бар тарихта. Сондықтан да ол кісілердің өмірі бір жағынан қиындау болды десем де болады. Себебі ол ақ парақ пен қара қаламды жанына серік етіп өмір бойы сол нәрсемен өзінің дертіне шипа іздеген десек те қателеспейміз. Енді Бейжан Әшірбаев ағамыз айтады ғой, енді ақындық өте қиын трюк, оны ешкім жоқтап қайталамаңдар деп, өйткені оны басқалар түсінбейді деп. Сондықтан енді расын айтқанда бұл ақын жазушылық дегенде енді өте расын айтқанда
жазу жанды ой мен қалыптастыру шығармашылық шабыт дегенде әрине түсінбес адамдар үшін оп-оңай болуы мүмкін. Негізінде бір әңгімені толық қалыптастырып шығу үшін енді жазушының болсын, ақынның болсын, басын айтқанда бар еңбегін салады, ізденісін салады. Сондықтан енді тіпті білесің енді Уильям Шекспирдің Гамлетін өзіне оны жазып тіпті болашаққа мұра қылып қалдырудың өзіне 4 жыл уақыт кетеді. Я өте дұрыс айтасың. Біз қазіргі таңда енді көптеген әлемдік жазушылар жайлы айтып жатырмыз, ақындар жазушылар жайлы айтып жатырмыз. Біз құрметті көрермендерге де тағы да еске сала кетейік, осы тақырып аясында пікір білдіріп, ой қосып, қандай әлемдік жазушыларды танисыздар, кімдерді танисыздар және ол кісілердің қандай шығармаларын білесіздер? Сіздерге бір әсер қалдыратындай қандай шығармалары болды? Сол жайында хабарласып, бізге пікір білдірсеңіздер болады және әлеуметтік желіге де өз пікірлеріңізді қалдырып кетсеңіздер болады деген келеді. Ал енді сіздер қоңырау шалам дегенше біз кезекті тамаша әсемәнге берсек. Ал енді осындай тамаша әсемәннен кейін бізде бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің тақырыбымыз әлемдік жазушылардан кімді танисыз деп аталады. Егер жалпы әлемдік жазушылардың жалпы стилі өзіңізге ұнайтын жазушыларыңыз болса, ақындарыңыз болса, ортаға салсаңыздар болады. Байланыс нөміріміз 45-38-00. Ал енді біздің аталған тақырып бойынша студия төрімізге келген алғашқы меймандарымыз да бар екен. Ендеше Гүлдана, таныстыра өтсең. Иә, Шохан Уәлиханов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының бөлім меңгерушісі Құрманова Ақмарал Бектасқызы және де Юрчеева Ботагөз Мырзаханқызы сектор меңгерушісі. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Иә, енді бүгін әлемдік жазушылар күні болғандықтан әлемдік жазушылардан кімді танисыз деп алып отырмыз. Бұл тақырып сіздерге таңсық емес деп ойлаймыз. Енді қазіргі таңда осы облыстық кітапханада әлемдік жазушылардың шығармаларына сұраныс қаншалықты бар? Рахмет. Біздің Шохан Уәлиханов атындағы әмбебап ғылыми кітапханасының кітап қоры бар, яғни кітап орталығы бар. Ол кітап айырбас және тарату орталығы. Ол орталыққа бізге көп деген кітаптар келіп түседі. Мысалы, биылдыққа 35-40 мыңдай кітап түсті. Ол әртүрлі баспадан келіп түсіп жатыр. Оның ішінде біздің әлемдік жазушылардың кітаптары бар, аудармалары. Бұл кітаптардың барлығын біз диярлік өзіміздің облыстық, қалалық және аудандық кітапханаларға түгелдей таратып беріледі. Бұл мақсатымыз біздің кітапханалардың кітап қорын толықтыру мақсатында жүргізетін жұмыстарымыз. Және айтылған жаңа әртүрлі баспалардан келіп түсетін, оның ішінде ұлттық аударма бюросынан келеді және басқа да көптеген баспалардан біздің мысалы мынандай кітаптарымыз келіп түсіп жатыр. Бұл әлем жазушыларының әдебиеттері біздің оқырмандарымызға керек. Және ол себебі біздің мемлекеттік тілімізге аударылып келіп түсіп жатыр көп деген кітаптар. Бұл оқырмандардың сұранысына ие кітаптар. Енді осы туралы көп деген кітаптардың ары қарай менің әріптесім Құрман Мақмарал жалғастырып кетсін. Саламатсыздар, құрметті көрермендер. Шохан Уәлихан, біріншіден айтарым, бүгінгі әлем әдебиеті жазушылар күні құтты болсын. Шохан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының кітап қорында 255 мыңнан аса кітап қоры бар. Оның ішінде мемлекеттік тілдегісі 79 мыңнан асады және басқа тілдегілері 176 мыңнан асады. Осы басқа тілдегі кітаптардың ішінде әлем әдебиетінің ақын жазушыларының кітаптары да көп. Бізде өздеріңіз білесіздер, кеңес дәуірі кезінде бұл әлем әдебиеті кітаптарының жазушыларының кітаптарының орыс тілінде аударылғанын жақсы білесіздер. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі кезеңдерде бұл кітаптарымыз біздің мемлекеттік тілдерімізге аударыла бастады. Бұл әрине қуантарлық, мақтанарлықтай жағдай деп айтсам болады. Сондықтан да бізде кітап өте көп. Кітап бұл біздің артқы буындардың алдыңғы ұрпақтарымызға қалдырған рухани қазынасы, өсиеті деп айтсам да болады. Бізде атап айтар болсам, мінекей бүгін біз сіздерге осы жаңағы өзіміздің кітапханамыздағы, кітап қорындағы енді көп бөлігі емес, аз бөлігінен өздеріңізге таныстыру үшін осы кітаптарымызды әкеп отырмыз. Әлем әдебиеті ақын жазушыларының кітаптары қазақ тіліне мемлекеттік тілге аударылған.
Sonu kısaca sizlerge tüsündürüp ötsem bolat. Айта беріңіз, сенді таныстырып өтесіз. Мысалы айтып өтетін болсам, мынау біздің Роулинг, Хэрри Поттер. Бұл енді бұны көбінде бізде жас өспірімдер алады. Бұл өте соңғы кезде біздің сұранысымызда көп пайдаланатын кітаптар. Бұны келіп бұл 4 томнан тұрады, әртүрлі тақырыпта. Және де мінекей өздеріңіз көріп отырғандай, башқұрт жазушысының да Мұстай Кәрім, бұл кісінің де көп, мына жерге көп деген әңгімелері енгізілген. Бұл жерде көкейден кетпес балғыншақ, үштаған деген сияқты орыс тілінен аударылған, қазақ тіліне аударылған кітаптары. Сонымен қатар мінекей өздеріңіз көріп отырғандай норвегиялық жазушымыздың да осындай көп деген әңгімелері мына жинаққа енгізілген. Және де өздеріңіз көріп отырғандай, мен орыс жазушысы Лев Николаевич Толстойдың да осы орыс тілінен аударылған, қазақ тіліне аударылған кітаптары, өздеріңіз білесіздер, мінекей мынау бізде Әлішер Науаидың кітабы. Бұны білмейтін кісі жоқ шығар. Әрі ғалым, әрі ойшыл ғалым. Бұл кісінің де көптеген өзбек жазушысы, ақыны, оның да көптеген өлеңдері, шығармалары көп. Мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар. Бұл кітапта өздеріңіз көріп тұрсыз, мен өзбек тілінен аударылған, қазақ тілінен мемлекеттік тілге аударылған кітаптары. Бұл жерде де сол шығармалары, лауреаты сол енгізілген. Ал енді расын айтқанда, негізгі жастардың жалпы жас буын мен аға буынның жалпы сұранысқа ие қай кітаптар екі бөлек қарасақ екеуі? Енді көбінде бізде өздерің, біз енді орысша айтқанда дедектив дейміз ғой, шытырман оқиғалар туралы, мысалы үшін мен өздеріңіз алдарыңызда француз жазушысы, мінекей осы кітаптарды да бізде қазіргі кезде көп сұранысқа ие. Сонымен қатар жаңа айтып өттім, міне Хэрри Поттердің де осы кітаптары біздің сұранысымызда, жасөспірімнен жоғарғы буынға шейінгі сұраныста болып жатқан кітаптарымыз осылар. Біздің көптеген кітаптарымыз көп бұл жерде бізде кітапханамызда. Енді қазіргі таңда шытырман оқиғалар мен фантастикаға толы кітаптарды оқиды көбіне. Жас буында, орта буында. Әрине. Ал енді Қазақстанда енді тренинг бағытында кітаптар пайда болып жатыр. Енді ондай бағыттар кітаптар бар ма сіздерде? Бар. Бізде енді әлемдік тренингші Брайан Трейси секілді ірі жазушылар бар. Бар. Ол кітаптар да біздің кітапханамызда көптеп кездеседі. Біздің кітапханамызда көп кітаптар. Енді біз тек әлем жаңа жазушыларының кітаптарын әкеліп отырмыз. Ол тренинг кітаптарымыз да көп келіп, оқып, өздеріңіздің қалаған кітаптарыңызды алуларыңызға болады. Біздің кітап қорымыз өте бай. Ал енді бұл кітаптарды сіздерге кім жолдайды? Жалпы өздеріңіз тапсырыс бересіздер ма? Жолда оқырмандар тапсырыс бере ме осындай кітаптар болса деп? Біз оқырмандардың да тапсырысын ескереміз. Және біз жалпы бұл тапсырыспен келетін кітаптар. Мысалы біз кітапханамызда үш бағытта жұмыс істейміз. Пандрайзинг, публикрейшн және әлеуметтік серіктестік. Соның ішінде пандрайзинг бағыты бойынша бізде мысалы үшін тұрақты оқырмандарымыз өздерінің және жергілікті ақын жазушыларымыз өздерінің сый кітаптарын, немесе мысалы үшін көшіп жатқан тұрақты оқырмандарымыз болып, басқа қалаға немесе басқа мемлекетке көшіп жатқан кісілерімізде өздерінің сый кітаптарын бізге тарту етіп жатады. Соның ішінде бізде әлем әдебиетінің ақын жазушыларының да кітаптары көп деп кездесіп бізге тарту етіледі. Сол кітаптардың ішінде де бар бізде кітаптар. Енді бәрімізге белгілі Шоқан Уәлиханов кітапханасы әр жазушының мерекесіне орай, халық жазушыларына арнайы керемет іс-шаралар ұйымдастырып жатады. Енді осы әлем әдебиетінің жазушыларына арнайы іс-шара бар ма? Бар. Бізде өткізеді. Өйткені бізде мысалы шетел әдебиеті бөлімі бар. Бізде ол жерде де бізде көптеген іс-шаралар осы әлем әдебиетінің ақын жазушыларына көптеп іс-шаралар өткізіледі. Бізде өткізіледі барлығы. Енді шетел әдебиеті деп жатырмыз, өздеріңіз түсіндіріп жатырсыздар. Енді шетел әдебиетінен өздеріңіз бір сүйіп оқыған шығармаларыңыз бар ма негізі? Мысалы үшін мен мынау башқұрт жазушысы Мұстай Кәрімнің Көкейден кетпес балғыншақ деген кітабын оқыдым мысалы үшін. Бұл жерде жаңа кейіпкеріміз өзінің жаңағы балалық шағы, мысалы үшін балалық шағындағы көп деген өзінің басынан өткен оқиғалары,
Мысалы, өзінің шешесі бола тұрып, үлкен шешесіне бауыр басқандығы, сол кісі арқылы тәрбиеленгендігі, қайда барса да жаңағы шешесін емес, ол үлкен шешесін көбірек есіне алатындығы, сол туралы көбірек жазған. Осы жерде, мысалы, бұл енді өзінің жаңағы соғысқа аттан кетсе де, бұл кейіпкеріміз сол үлкен шешесін көбірек есіне алып отырғанда, сол арқылы көп жаңа жетістіктерге жеткен, оның ойында көбірек сол кісі болған. Мысалы, әр уақытта ол кісі жаңағы соғысып жатса да, жаңа немесе демалып жатса да, сол жаңа үлкен шешесі ол кісінің жанында болып, ол кісіге демеу беріп отырған екен. Сол туралы көбірек жазылған, және де басқа әңгімелер бар, «Үштаған кешірім» деген. Сол туралы айтып отырмын, мен кішкене қысқаша баяндап өттім сіздерге. Енді етікші етікке жарамайды дейді біздің қазақ. Расын айтқанда, жалпы кітапхана қызметкерлері қаншалықты жиі кітап оқиды? Оқиды дейсіз ба? Енді келген кітаптар. Енді біз оқимыз, неге оқымаймыз? Қарап, өзіміз келіп атқан, мысалы үшін мен өзім кітап қорын толықтыру және өңдеу бөлімінде істеймін. Біздің мақсатымыз, мысалы, кітап қорын айырбас қорынан алып, кітаптарды алып, оны өңдеп, толықтырып, осы өзіміздің кітапханамыздың ішіндегі бөлімдерге таратамыз. Сол кезде, мысалы үшін, енді біз алып, келген кітаптарға көз қырымыз салып, оқиымыз. Оқиды, біздің кітапханашыларымыз да оқиды. Бізде ол туралы біраз іс-шаралар да өтіп тұрады өзіміздің арамызда кітап оқу туралы. Сондықтан келіп, кітап оқып, кітап оқыңыздар. Ал енді мынау ауданда біздің кітапханаларымыз бар. Енді қателеспесем, Тараз қаласының өзінде 50-ден астам кітапхана бар енді. Нақты саны беймәлім, бірақ енді саны көп. Бірақ ол кітапханалардың барлығы сізде толықтырасыздар ма? Жоқ, әр кітапхана өзін толықтыра ма? Ол мысалы бізде 10 аудан бар. 10 аудан бар, бір қалалық кітапхана бар. Одан кейін үш облыста кітапханалар біздің орталықтан алады кітаптың барлығын. Бізге келіп түседі, мысалы жаңа айттым ғой, жылына 45 мыңдай кітап түседі. Оның ішінде барлық әдебиеттер бар. Әлем әдебиеті де бар, басқа тілдердің келген кітаптары, енді көп кітаптар бар, соның барлығын біз дерлік сол жерге таратамыз. Енді бағана айтып кеттік, жаһандану кезеңінде қазіргі таңда ұялы телефон, теледидар деген технологиялар қосылғандықтан қазіргі таңда жастардың көбі кітап оқи бермейді. Бұған өз көзқарастарыңыз қалай негізі? Мен ойлаймын, интернет жаңа сіз айтып атқан соған қарағанда кітапты қолыңмен ұстап, көзіңмен көріп оқығанға не жетсін. Бізде кітапта көбірек кішкене мағлұмат көбірек деп айтар едім интернетке қарағанда. Сондықтан мен кітап оқыған, кітапты оқысаңыз біліміңіз одан әрі жетілдіріледі және өте түсінікті деп айтар едім. Сондықтан қазір кезде мен интернеттен көбірек кітап оқитын жастар көбейді ма деп ойлаймын. Себебі біздің кітапханамызға күнделікті кітап оқитын жастар көбірек келеді. Сіздің ойыңызша? Мен де айтамын, сол жаңа әріптесім айтып өткендей, бұл кітапты оқып қолға ұстаудың өзі бір ғанибет қой. Өзім мысалы мен немерелеріме, өзімнің балаларыма, мысалы оқырмандарымызға біз келген сайын осындай айтамыз. Кітапты мынау интернеттен алып оқығаннан гөрі қолға ұстап, ол кітап екенін сезіну керек та. Сол кезде ғана адамның зейіні ашылады білімге. Мысалы мен өзіме немерелеріме мысалы мынау кітап жаңадан келген, өзім де бастап оқыдым. Енді бұл 19-20 ғасырдағы жасөспірімдерге арналған бір қызықты шытырман оқиғалы бұл фантазия кітап екен. Мен де осыны кеше немерелеріме айттым. Енді бұл кітап 21-ші ғасырдың жасөспірімдеріне арналған өте керемет, басынан аяғына дейін оқыса, бұл бір шытырман оқиғаға толы романтика деп мен балаларыма кеше түсіндіріп, осыны оқуға кеңес беріп жатырмын. Қазірде айта аламын, осы аудармалардың барлығы өте керемет. Бұрында бір басқа тілде болып тағы көп оқырмандарымыз оқи алмады ғой. Енді міне қандай керемет жағдай жасап қойдық, қазақ тіліне аударып. Көптеген кітаптарды оқуға мүмкіндік бар. Оқырмандарымызды шақырамыз, кітапханаға келіңіздер, оқыңыздар деп мен айта аламын. Бәрекелді, енді бұл сұхбат беріп, тамаша кітапханадағы барша кітаптардың жалпы жиынын алып келіпсіздер, осы әдеби жазушылары тақырыбына байланысты. Енді сіздерге мың алғыс, таңғалдырғаныңызды тілеп, осы көрермендерге осындай тың жаңалықты, жалпы әлемдегі жазушылардан кімді оқуға болатын, жалпы қазақ тілінде жалпы қандай жазушылардың әңгімелері бар, соның барлығын толықтай айтып беріңіздер. Сіздерге тек қана алғыс. Енді жұмыстарыңызға сәттілік, отбасыңызға амандық тілейміз. Рахмет.
Я құрметті көрермендер, енді біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырып, келесі кезекті әңгіме береміз. Я құрметті көрермендер, осындай керемет әсем әуеннен кейін эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің тағы да қонақжай студиямызға бүгінгі тақырыбымызға сай, бүгінгі біз негізгі тақырыбымыз әлемдік жазушылардан кімді танисыз деп алынып отыр. Осы тақырып аясында өз пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады, бізге хабарласыңыздар. Әлеуметтік желіге де өз пікірлеріңізді білдіріңіздер дегіміз келеді. Ал осы тақырып аясында бізде тағы да қонақжай студиямыздың қонағы Сабирбекова Мөлдір Ануаровна, тәжірибелі психолог. Енді бұл кісінің қош келдіңіз дегіміз келеді. Таңғы көңіл-күйіңіз қалай? Өте тамаша. Рахмет. Енді бүгін әлем әдебиет жазушылар күні болып табылып отыр ғой. Сондықтан да әлемдік жазушылардан кімді танисыз деп алып отырық. Негізі өзіңіз қандай кітаптарды оқығансыз? Сол кітаптар жайлы айтып өтсек. Енді психолог маман болғаннан кейін өте ізденістеміз, үнемі іздейміз психикаға байланысты болғаннан кейін ал өзгерісті қалайды ғой, сол себепті үнемі ізденіп отырамыз. Енді көбінесе мен өзім оқитын кітаптар, ол жаңағы мысалы психоанализге өзінің дербес еңбегін сіңіріп кеткен жаңағы Зигмунд Фрейд, оның жаңағы оқушысы Карл Густав Юнг деген сияқты жазушыларды жаңағы атақты жазбаларын жиі оқып тұрамыз кітабын. Иә, енді ол кітаптар сіздерге таңсық емес, себебі өздеріңіз сол салада жұмыс жасағаннан кейін. Енді тәжірибелі психолог деп айтып жатырмыз. Осы салада жұмыс жасап келе жатқаныңызға қанша уақыт болды? 7 жылдай уақыт болды өзім жұмыс жасап келе жатқаныма. 7 жылдай өте тәжірибеңізге сүйеніп қарасақ, енді кітап оқу сіздің ойыңызша қазіргі жастар, біз бағана да айтып кеттік, жаһандану кезінде көп жастар ұялы телефонға үніліп алып жатыр, интернетке үніліп алып жатқан заман. Енді тәжірибелі маман ретінде өзіңіздің кеңесіңізді бере аласыз ба? Бір жастарға қазіргі таңда оқуға деген үгіт насихат ретінде. Оқуға деген үгіт насихат бойынша қалай десем болады? Бұл өте маңызды. Кітапты үнемі қолдап, жаңағы оқып отыруға өзіне бір жаңағы не десек болады? Өзіне бір міндет санап, иә? Керек қажеттілігіне мақсат қойып алдына, иә? Ол кітапты оқудың маңыздылығына зер салса, иә? Бұл кітап маған не үшін керек? иә? Ол кітаптан не алуым керек? Соның түп-түбіріне маңызын қою, зейінін қою өте маңызды. Сол кезде барып адамның ішкі түйсігінде оянады. Не үшін маған не үшін кітап керек? Ол не үшін оқуым керек деген сұрақ қою арқылы. Сол сұраққа жауап ретінде оқу керек. Иә, әрине. Енді біздің студиямызға келіп, біздің көрермендерімізге арнайы сабақтан деп келдіңіз. Енді сол сабақтан бастасақ, қалай айтамыз? Сол сабақты түсіндіріп өтсек, осы жерде бұл флипчарттың тұрғанында бекерден бекер емес пе? Жақсы. Енді жалпы мен өзім Instagram парақшамда қоғаммен өте тығыз жұмыс жасаймын. Соған байланысты мен үнемі зерттеу жүргізіп отырам, диагностика жүргізіп отырам. Соған сүйене отырып, мен бір самооценка дейді ғой қазір. Қоғамға өте, өзін-өзі бағалау тақырыбы өте маңызды. Қанша қазіргі заман дамып жатыр, барлығы окей десек те, ол жаңағы өте маңызды ол тақырып. Соған байланысты кішкене бір шолу жүргізіп өтейін. Бұл кезде қазір бір түсінік болады, және де бір кішкене бір диагностика деп есептесек болады. Яғни, неше мархабат. Енді бұл өзіңіздің тәжірибеңізден, тәжірибеңіз арқылы, жаза беріңіз. Өзіңіздің Instagram әлеуметтік желіңіздегі оқырмандарыңыздың осы өзін-өзі бағалау жағынан төмендігін көрсетіп, сол жайында бір қорытынды ретінде дейсіз ғой. Төмен жалпы самооценканы жалпы өзін айтып өтірейік. Самооценка өзін өзі бағалау дегеніміз, яғни өз айтып тұр, өзіне баға бере алу қабілеті, өзін таны білу қабілеті. Енді жалпы өзін өзі бағалау олы үш бағыттан қарастырсақ болады. Үш бағыттан қарастырамыз мүмкін. Мысалы, біріншісі, өзін өзі төмен бағалау. Мысалы, адамды алатын болсақ, өзін өзі төмен бағалау. Бұл кезде
Kanday bol adam? Özüne üstümün bağlayan adam. Kalay öylesin misalı siz? Özüne üstümün bağlayan adam. Ben de koğamda öz oranın tappay jürgen. Mümkün özünün jımısını, özünün kolundan keletin erseni jasay almay jürgen adam de bilem ben de. Özün özün aşalmay jürgen koğamda. Tamasha. Bunu bir sözben aytkan kese, yani onday adamlar kanday küde bol adı. Ya? Onday adamlar janağı uayımdaydı. Ya? Özünün sezimdir turalı uayımdaydı. Üneme uayım üstünde boladı. Ol turalı ol oylaydı. Ya? Degenmen ol eşkanday әрекет жасамайды. Соны өзгертем деген ешқандай әрекет жасамайды бұл жерде. Төмен самооценка болған кезде. Екіншіден қандай самооценка бар бізде? Тым аса жоғары самооценка. Я тапақарлыққа берілген сайты, я? Яғни өте жоғары самооценка. Бұл дегеніміз не? Дегенмен де төмен самооценкадан ya, адамдар жүрген кезде, бұл кезде не істейді? Жоғары самооценкаға жеткісі келеді, я? Жоғары өзін ұстағысы келеді ортада. Дегенмен де жұмыс жасап жүріп, қатты беріліп кетіп, тәкаппарлыққа қатты беріліп кетіп, мінекей, өте тым аса жоғары самооценкаға беріліп кетіп жатады. Бұл кезде бұның кемшілігі не? Бұның кемшілігі, бұл жерде не істейді адам? Кемшілікті көрмейді, я? Айтылған сынды оны қабылдағымайды, көріксі де келмейді. Ал егер оған қоғам қайдан айналасындағы жақын адамдары айтып бастаса, ол адамдарды не істейді? Кесіп тастайды. Өзінен үзіп алып тастай салады. Иә? Яғни ол өзін идеал санап кетеді ол кезде адам. Мінекей, бұл жерде мына жердегі тұрған төмен самооценка мен екеуі пара-пар болып айналып кетеді. Екеуі тура бірдей жағдайы. Иә? Тым шектен шығып кетеді. Тым шектен шығып кетеді. Мына жерде өте тым төмен. Өзіне әлсіз, өзін алып кете алмайтын күйге жетеді. Екі жерде де өз жанағы ортада өзін ұстау дәрежесі бірдей екеуінің, иә? Ал енді үшке бөлінеді. Үшіншісі қандай? Яғни ол адекватты. Адекватты. Иә? Тепе-теңдікті ұстай алатын самооценка. Самооценка мінекей, адекватты. Яғни осы самооценкаға жету үшін не істеу керек? Осы самооценка өте маңызды. Өз-өзін адекватты бағалай білу. Мына екі күйді де бір қалыпқа келтіруге шамасы келеді. Соны жұмыс жасауға әрекет жасай алады. Себебі бұл жерде адам өзіне шынайы көзқараспен қарап, мәселені шешуге қандай да әрекет жасай алады. Өз-өзімен жұмыс жасау керек. Өз-өзімен жұмыс жасай алады. Егер өз-өзімен жұмыс жасай аламын деген санасына бір түсінік келмесе, адам мына екі күйде қалып қойып жүре беретін болады. Ал бұл өте жалпы өзін-өз бағалау адамда қоғамда өмір сүруге, жалпы өзін тұлға ретінде алып жүруге өте көп әсерін тигізеді. Иә? Ал енді мына бір туралы не айтып кетейік? Төменгі самооценкаға жетуге, мына самооценкаға жету үшін, иә? Жоғары самооценкаға жетуге не әсер етеді? Факторлар бар бұның, иә? Иә. Мысалы, мына жерде төменгі самооценкада, иә? Ең бастысы құнсыздандыру. Құнсыздандыру әсер етеді. Ең құнсыздандыру дегеніміз ол ең алдымен айналадағы қоршаған адамдардың несі? Сөзі, ықпалы. Мінекей. Сөзі, ықпалы, мінекей. Жан жақтан, иә? Ол критика болады. Мінеу болады, үнемі сөздер айтады, мынау дұрыс емес, мынау ондай емес, кішкентай кезден бастап, баланы тәрбиелеген кезден бастап, яғни осы санасына сіңе бастайды адамның. Ол кішкентай кезінде ол тек қана естиді. Ал енді 12 мен 19 жас аралығында осы естіген барлық, мына критика, мінеу барлық негативті сөздердің барлығы, оны не істейді? 12 мен 19 жас аралығында ол жүйелене бастайды. Иә? Так. Менде өзін құнсыздану пайда боласыз. Өзін өзін бағасын кішкентайынан біле бермейді көбіне негізі, иә? Кішкентайынан біле бермейді. Ол кезде как губка дейді ғой, губка сияқты сіңіре береді ол кезде. Сіңіреді, сіңіреді, сіңіреді. Өзі таңдау жасауға мүмкіндік бермейді. Ол кезде иә, мүмкіндік бермейді, иә? Осы кезде ол кезде енді бітті самооценкасы, бітті, төмендеп кетті. Кішкентай кезінде осылай тәрбиеледім деген қатып қалған қағида жоқ.
12 мен 19 жас аралығында осы жерде өзгеріс енгізуге болады. Себебі осы кезде өзінің ойын білдіріп, жас өспірімдік шақта өзінің ой пайда болып бастайды баланың. Менде осындай пайда болды. Протез пайда болып бастайды. Өзінің ойын айтып шығарады. Сол кезде жұмыс жасауға болады. Өзгеріс енгізуге болады қандай да, да? Самооценкасымен жұмыс жасауға бар мүмкіндік бар осы жерде. Сол себепті осы жерде төменгі самооценкамен жұмыс жасау өте қажетті. Бұл жерде құнсыздандыру, иә, көбінесе пайда болады. Шектеулер қою, жаңағы қалыптасып кеткен әдеттердің арқасында негізгі факторлары осы. Иә, яғни қалыптасып кеткен факторлар дегеніміз не? Бір қағидалар өзіне қатып қалған. Мынау болмайды. Так, мен осындай адам болуым керекпін, болды, бітті деген үзілді кесілді мынандай өзіне жаңағы шектеу қойылып алады. Сондай принциппен өмір сүреді. Сондай принциппен өмір сүреді. Это бұл өте бір адамның тұлға ретінде бір бұзушы, иә, өзін тұлға ретінде өмірде алып жүре алмайтын, қабылдай алмайтын күйге жеткізеді. Яғни бір сөзбен айтқанда, өзін қабылдай алмайды осы ортада. Солай өмір сүретін болады. Ал жоғарғы самооценка болған кезде бұл жерде не? Бұл жерде ең ерекшелігі уайымдамайды. Оңда самооценка өте керемет болады, тек завышена болады да, ешкімнің сөзін тыңдағысы келмейді. Менікі осы дұрыс, мен өзім ойлаймын, мен өз ойым бар, қоғаммен бұл жерде не істейді? Қарым-қатынасқа түсуі өте әлсіз болып кетеді. Менікі дұрыс, мен білемін деп жаңағы өзінің кемшіліктерін де адам кейде қабылдай алу керек. Яғни онымен жұмыс жасай білу керек. Сол кезде барып, адекватты самооценкаға жете алады. Ал егер ондай болмаған жағдайда, осы екі күйде қалып қойып жүре береді. Енді? Ал бір қалыпты ұстауда? Бір қалыпты ұстауда ше? Бір қалыпты ұстауда жаңағы айттым ғой уже. Яғни өзін жаңағы шынайы көзқарас жасай білу керек. Шынайылық болу керек өзіне. Шынайы көз қарас болу керек үнемі. Яғни мына екі күйіне адекватты көз қарастан талу. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін, яғни өзінің ерекшеліктермен жұмыс жасау, өзінің мүмкіндіктерін көре алу, құндылықтармен жұмыс жасай алу мүмкіндігі пайда болады мына жерде. Одан кейін барып, жаңағы өзін жақсы көре білу. Өзінің жаңағы жалпы жұмыс жасай білу. Самооценка жаңағы өзін көтере білу үшін не істеу керек? Селфи түсіп үйрену керек. Өзін жақсы көре білу. Ең жасай алмайтын, қорқатын жаңағы іс-әрекеттерге бару соған. Мінекей, самооценканы көтерудің бірден бір несі. Шектеулерді бұзудың бірден бір жолы мінекей осында. Қорқасың ба? Сол қорқатын іс-әрекетті жасап көр. Мінекей, сол кезде қандай да бір түсінік келе бастайды. Өзіне одан кейін екіншіден сұрақ қоя білу. Мен мысалы самооценка төмен кезде адам үнемі уайымшыл болып кетеді. Мен неге уайымдап жүрмін? Мен өзімді мысалы, сен өзіңнің құныңды білмейсің деп айтады адамдар. Сол кезде не істейді? Білмеймін дейді. Ал жоғарғы самооценкада өзімнің құнымды білемін. Шаруам болмасын. Мен өзім білемін, мен өзім құнды өзім білемін, мене өзім самооценкам жоғары, мен өз-өзім үшін жауап бере аламын деп жаңағы тәкаппарлыққа береді. Ал ол не істейді? Ол кезде скрытый, өзі білмейтін, жасырын түрде жүріп жатқан іштей конфликт болады ол адамда. Не былай емес, не былай емес. Өз-өзі түсінбейді. Сол ма екі ортада қалып қоя беретін болады. Өз-өзім түсінбейді, қабылдай алмайды, нені ақты қабылдай алмайды. Самооценкасы төмен екенін де қабылдай алмайды. Не дұрыс адекватты екенін де қабылдай алмайды. Не өзінің самооценкасы жоғары екені түсінуге өте қиын болады. Себебі ода не жоқ, қабылдау жоқ. Осы өмірді қабылдауы өте қиын болады. Мөлдір ханым, сөзіңіз аузыңызда, енді осы орайда бізде кезекті жарнамаға берсек. Құрметті көрермендер, жарнамадан кейін эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Енді бағаны өзін өзі бағалау жайлы айтып жатқанымызды жалғастыра берсек. Жаңағы айттым, яғни қабылдауы екі ортада қалып кетеді. Яғни
тәкаппарлыққа бел буып, я, осы күйде қалып кете береді, я. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін әрине, мына екі күйде қалып кету, ол өте бір адамды тұлға ретінде бұзылуына іштей өзін құнсыздандыруға ары қарата кете береді осылайша. Бір не сияқты, шынжыр сияқты өрбі бөбі өріп кете береді. Бұл сәтте менің алдыма көбінесе келетін клиенттерім, я адамдар осы көп тақырып, осы тақырып көп қозғалады. Осы бағалау жайында. Я, себебі бұл өте маңызды өмір сүруге, бұл өте маңызды қарым-қатынас құра алуға өте маңызды. Барлығына әсер етеді. Айналаңмен, туған-туысқанмен, жолдасыңмен, балаларыңмен, я, себебі не жоқ, өзін қабылдау күйі өте төмен, я, өзін қабылдау күйі сол күйінде, я, айналаны қабылдау күйі өте төмен, я, не былай емес, не былай емес. Я, енді осы орайда менде бір сұрақ туыпты. Бағана біз бірінші графада көрсеткенде, ол самооценкасы төмен болса, ол құнсыздану кішкентайынан балаға құлағына құйып тастаған дедік. Ал екінші самооценканың жоғары болуы, ол бала кезден ата-ананың қандай берген тәрбиесіне байланысты жоғары болады. Енді ол жанағы көбінесе критика әсер етеді, я? Жанағы істеген іс-әрекеттеріне критика дегеніміз енді мін тағу, я? Одан кейін барып құнсыздандыру дегеніміз кез келген жасаған ісіне, я, мін таға берудің арқасында шығарды, я? Өзін құнсыздандыру дегеніміз. Одан кейін барып жанағы адамдардың сөздері үнемі айтылатын, үнемі ол туралы айтылатын кемшіліктері, я, оның ерек қараңызшы енді сонда ерекшеліктері айтылмайтын болса, ал ондай күйде өмір сүріп жүрген адамдар қазір өте көп, я. Ол кішкентай кезде сондай болып өсіп шығады, я. Ол өскеннен кейін де сол күйменен өмір сүріп жүре беретін болады. Ол ешқайда кетіп қалмайды. Пока адам өзіне түсініп келіп санасына, я, ол өзі қадам жасап, мен осы күйден шыққым келеді деген түсінік пайда болмайынша, өзіне сұрақ қоя алмайынша, ол бұл күйден шыға алмайды, осы күйде жүре беретін болады. Ал енді жаңа айтып жатырмыз ғой, ата-ананың айналада қоршаған адамдардың әсері көп деп. Енді көбіне ата-анамен тығыз бала жұмыс жасаған кезде, бірге жүргеннен кейін, бірге өмір сүріп жүргеннен кейін, ол әрине болады. Ол енді бір шетінен ата-ананың жаңағы қалай десем болады, рухани сауатсыздығы болуы мүмкін, иә, ол туралы хабар болмауы мүмкін. Енді ол үшін ата-ананы тағы да басқа адамдарды, жақындарын кінәлай алмаймыз, иә, кінәлаудан аулақ болу керек ең бастысы. Себебі ол ата-ана оған кінәлі емес, иә, ол ата-ананың өзі сол күйде өскен болуы мүмкін. Сол себепті ол сол жаңағы дұрыс көз қарасты таныта алу, өз өзіне бағалауды дұрыс жеткізе алмаймын, жұмыс жасау арқылы жұмыс жасай алмайтын мүмкіндікте жаңағы күйде болу мүмкін, иә, сол себепті де түсіністікте алып жүрсе адам әрқашанда, иә, өзін табуға қандай да мүмкіндік алады әрқашанда. Иә, енді Мөлдір ханым бүгін бізге алтындай уақытыңызды бөліп эфирімізге сұхбат беріп жұмыс жасап жатқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта сіздің жұмысыңызға тек қана шығармашылық табыс, алдыға қарай дамып мақсат армандарыңызға жете беруіңізге тілектеспіз. Құрметті көрермендер, эфирімізді әрмен қарай жалғастырып келесі кезекті әсем әнге берсек. Ал енді осындай тамаша әсеменнен кейін бізде бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті телекөрермендер, бүгін біздің тақырыбымыз сіз әлемдік жазушылардан кімді танисыз деп аталады. Егер аталған тақырыпта сұрақтарыңыз, ой-пікірлеріңіз болса, байланыс нөміріміз 45-38-00. Ал енді біздің студия төрімізге келген тағы да мейманымыз бар екен. Иә, бұрынғы Тарас триосының солисті әнші Берік Қалиев. Қош келдіңіз. Қош келдік. Ассалаумағалейкум. Қалай? Шүкір. Жалпы таңда ерте тұрған әйелдің бірі артық, ерте тұрған еркектің ырысы артық дейді. Өзі адам ерте тұрған кезде адам бір көңіл күйі сергек болады да. Оны көп ұйықтаған кезде адам түсінеді екен. Адам езіліп, бір жалқауланып сондай болады. Сондықтан өзі атамызда, аталарымыз айтады ғой, Алла Тағала әр адамның ризығын таңға байлап болған дейді да. Сондықтан мына таңға хабарға келудіңіз бір рахат, таңмен тұрып жаңағы жуынып, шайынып, дайындалып мінекей кеп қалдық.
Энди қазіргі таңда қоғамдағы жандардың да, өзіңіздің көрермендеріңіздің де, біздің де бір көкейімізде жүрген сауал, Берік Қалиев қазір қайда жүр? Иә, мына көп адамдар қояды. Бұл сауал мен кеткен кезде қойылған, осы кезге шығып, Бразилдер шулап, қалай адам осындай бір құрметтен, бір атақтан, елге танымалдылық сахнасынан қалай кетеді деген сұрақ болды да. Жауабы қиын негізі. Жалпы өнерді көп адамдар енді ой рахат қой, ән айтып жүресің сахнада елдің құрметінде ауыр нәрсе. Ауыр нәрсе оны арқалап жүру. Сахнада шынымен адамның бір күшін ақ қоя ма, мен өзім физически, моральный шаршадым. Жігіттерден сұрандым, жігіттеріме кетейінші дедім. Білмеймін әйтеуір бір. 30 жылдан аса 35 жылдай сахнада жүріппін ғой. Енді қазақстанда енді сағынбай сағынған сәттер болмай ма? Ол сағын болу мүмкін емес. Ол менің өмірім, ол менің жастық шағым, ол мені халыққа танытқан өмірімнің үлкен бөлшегі. Күш қуатымды арнаған, өмірім арнаған, халыққа танымал болған, көп елмен араластым, көп үлкен адамдармен дәмдес болдым. Баяғы елдер қазір аңыз қылып айтатын Нұрғиса сияқты, Шәмсі сияқты кісілермен сахналас болдым. Ол былайша өмірімнің бір жаман бөлшегі деп айта алмаймын. Енді оралушы. Ау? Оралу болашақта. Оралғанда енді кез келген адамда бір әнімді айтып жүрмін. Шақырған жерде. Әрине сахнандық бір жағдайда емес. Әлі әнші болғаннан кейін ел бәрі іздейді. Ол бір анда-санда айтамын, көп айтпаймын. Бірақ жиындарды жүргіземін. Оралу болғанда енді ол бір кеткен нәрсе кеттім ғой енді. Жас емеспін. Жас біразға кетіп қалды. Оның үстіне бір тараз деген нәрсе бар адамда. Өткен жылы бір мынау облыс әкімінің орынбасары мен аудандарды араладым өзімнің бір кәсібімізге байланысты. Жаңадан бір кәсіп құрып жатырмыз. Сонда жаңағы ана кісі айтады да, сіз елге қалай таныстырамын еді? Берік Қалиев деп танушы едік. Енді мына кәсіппен айналыспады, сіз кәсіпкер дейміз ба? Мен айтамын, биогомс деген кәсіп қой. Берік биогомс деп атай беріңіз деймін да. Сөйтіп елге шыққаннан кейін айтып жатырмын. Иә, мені таңғалып тұрған шығарсыздар. Берік Қалиевтің қазір сахна емес, трибунада шығып сөйлеп тұрғанына. Мен өзімнің енді әнші Берік Қалиевтен гөрі мүмкін Берік биогомс деген елге көбірек пайдалы шығар дедім да. Жалпы адам баласы өзінің бір осы берілетін қысқа ғана өмірде мүмкіндік болса тек қана өзіңе пайдалы емес, елге де пайдалы жағын іздеу керек та. Бұл судың да сұрауы бар дейді ертең. Сұраламыз бұл өмірден естігеніміз үшін, дұрыс па? Сондықтан қысқа өмірде елге пайдамды тигізіп кету керек та. Мен өзі қазір жасап отқан ісім шынында да елге пайдасы бар шығар. Әншілер менсіз де көп жетеді, жұлдыздар менсіз де көп жетеді. Бірақ кәсіп істеп жатқан адамдар аздау да, соны қатарын көбейту керек. Қазақта ұшпаққа өлең жеткізбейді, шынымды айтайын мен. Өнер адамдары мүмкін мен оған ренжіп қалуы мүмкін. Қазақта ұшпаққа ән жеткізбейді. Ол 30 күн ойын, 40 күн тойын жасап жатқан қазақ баяғыдан. Бірақ қазаққа баяғы Ахмет Байтұрсынов жылағандай, Ыбырай Алтынсарин жылағандай қазаққа кәсіп керек та. Қазаққа білім керек, жаңалыққа ұмтылу керек. Әлемнің қазіргі мына стандартына қалып қалмау керек. Қазақ айтады, заманына ілеспеген адамның жамары дейді. Біз көштен қалмауымыз керек қой. Экономикалық тұрғыдан, мәдени тұрғыдан, білім тұрғысынан. Ал енді бәрекелді осы тақырып аясында алдағы уақытта тағы да әңгімелесетін боламыз. Енді жаңа кәсіп ашып жатыр екенсіз. Бірақ енді бізге көрермендерден қазір өтініш түсіп жатыр, енді Берік Қалиевтің дауысын сағындық деген. Енді сол домбырамен келді дейді, қазақ халқы домбыраның. Енді домбыра көрсе болды. Домбыра енді бұл екі шектің бірін қатты бірін сәл-сәл кем, бірақ қазақ нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Бұл тастаған жоқпыз, бірақ баяғыда көп ұстамаймыз. Онда осындай бір. Шынымды айтамын, осы жерге келіп тұрмын, дайындалып үлгермедім. Мына кеше хабарласты, өзі азанда 9-да шығыппын, түнгі 11-де үйге кеттім. Сол кәсіпке байланысты, сол басқа бір тақырыптар болды. Ақсақалдар мен барып жолығып ақылдасқан шаруа болды. Бір ауылдарға барып келдім. Қазір де осы үш жерден шыққаннан кейін Қошқарат деген ауылға кетіп бара жатырмын. Сол
осы кәсіпті елге түсіндіріп, жақсылықты елге түсіндіріп, шамам жеткенше, шаршамай осыны үлгеріп қасам деп ойлаймын да. Иә, енді домбыраны алып айтып көрейін. Мынау баяда Бурабайда бір жігіттер шақырып, екі кенішті бір кішкене әңгімелесейік қонаққа. Домбыраңызды ала келіңіз деді. Сонымен футляр тұрады ғой. Иә. Шаң басып кеткен. Шаңын сүрт-сүртіп алдым да, ала салып кетіп қалдым ғой. Бурабайға жеттім. Қой өлең айтайық деп футлярды ашып қалсам, ішінде домбыра жоқ қой. Оны қашан алғам, яғни ашып қарамағам да. 30 жыл, 40 жыл бұны тарттық, серік болды. Қазір көп уақыт бола бермейді. Анда осындай бір ойға түскен кезде алып бір шертіп-шертіп қойса, қайтып орнына сақ қоясың. Ол үшін саған бір сахана керек, ол үшін бір тыңдарман керек, дұрыс па? Шабытың ашылу үшін. Дай бір көңілді, таңғы ғой бір көңілді немен бастайық? Қазақ емен. Шыбырлап кеттен сіз әнін айтқан кезде енді. Қанша жыл болды сіздің даусыңыз естілмеген? Сол енді сол кезеңде 30-35 жыл сахнада жүрдім деді. Соның бір белгісі қазір қалған секілді деп ойлаймын, себебі еш дайындықсыз келдім деп отырсыз. Енді әннің сіздің жаныңыздан алыстамайтын бір белгісі деп білеміз осы орайда. Солай шығар енді. Бұл бала кезден мен енді өзі титтей кезімнен. Әкем үлі болған, әкем мен анам ән айтқан кезде енді ол өнеген елге танымал Серік Қалиев ағам, ақын ағам, кәдімгі айтыста осы жердегі талай Мұхамеджан сынды, Ахметжан Өзбеков сынды, Айнұр Тұрсынбаева сынды ақындардың ұстазы ғой, көп ақындардың. Сондай бір семьядан шықты, ол енді қанда бар ма? Ол бәрібір енді айтпай қоймайсың ғой, жиындар болады, отырыстар болады, достар болады, айтасың ғой, айтпайсың. Бірақ оқал айтасың ғой енді. Бұл бір кәсіп болмай қалды. Енді бір ғалымдардың сөзі бар, енді өнерге қиянат жасауға болмайды. Басқа қиянат жасауға болады, бірақ өнерге қиянат жасауға жалпы жоқ, еш нәрсеге қиянат жасауға болмайды. Қазақ айтады, аманатқа қиянат жүрмейді дейді. Бұл өмірдің өзі аманат қой.
sen ömüründe özüne kıyınat jasap bolmayt da. Başkalar tügül. Özüne kıyınat jasaganın üçin jawap bar, sorak bar. Энди өнөргө кыянат жасаң деп ал энди бирөөгө кыянат жасаа. Онун ичинде мисалы мен айтам, казыр кәсіпкер ретинде кәсіпке кыянат жасау болмайт. Дұрыс па? Сондан мына жерде осы тақырыпта бір ән кеп тұр ойыма. Мархабат, иә. Аха. Болады ғой, иә. Қазақта жүк деген бір сөз болу жерде. Жүк болсын. Сұрай алмай отырмыз енді сол. Жүк болмасын. Жаңа әкем айтып отырмын, әкем ақын болған, суырып салмай өте мықты ақын. Сол кісінің бір айтысатын әні бар еді кезінде. Соған серік O yüzden zayıf yok koy, kaz gidiyor, kaz barmağım seneyim de şirkin, dağısın ne geçeceğiz bak komadık, kanşat neleri var etin, şarmaları. Sonra Serik Kalif'tin sözü yazılgan əkemnin önüne, sonra, aytıp koyayım. Merhaba. Umut koymasam. Aylaydı kevdesi kekke tolıp karaymaydı bensin bey halkım mağan ne verdi dep ne verdin men halkıma dep oylaydı şan güymey oylau kıyın otan jaylı nadandar uranşıl bolay qoqandaydı özünün mini menin küresbegen adamdar şım baqıtqa jet almaydı vay Sanamaz kuska eşkim ay jargan attı, namısın talay beybak bal talattı. Tuğan jer kuman satar kum şekerdey, şarmınıp şarlasan da şar tarattı. Kolkunun kulu yemez koltuğunun bol, mastanbay marapat kavu arka kattı. Saktandın sen arkalı kibre ölür, jek görüp ketbe üşün bar kazattı be. Kaldırsan dost köngelin ay senim dabden Kalmayma jırday bolıp ömür mennin Keteme köngül göre jüz qaytara Sütüne boz biyenin şomılgan men Arkalar arladanın jügü de göp Artıp da tau salmaysın o qoğırın armen Jönsülder aksakalı joga buldum Jetimden biter jurto Jabir görgen ay Көргенде тату жұртты вай көз қызады арасын тату етіп сөз бұзады талмайтын талапшы Көргенде тату жұртты вай көз қызады арасын тату етіп сөз бұзады талмайтын талап шіркін әр қашанда қолыңды биіктерге соз қызады Есебін ақыреттің ескермеген Есегін сай күліктен ай оздырады Өз сорын өзгелерден көретіндер Ашуды қарап тұрып қоздырады бейін Ай көңілін таза болса Вай атқан таңдай Жарқырап тау басында шапқан қардай Өзіңді көрген көздер күлімдесе Қапыда қазынаға тап болғандай Тілегін тамсандырса тілдескенді Табаның арасында бау жатқаннандай Қасыңнан қиысып жұрт кет алмаса Қасықтан пиялаға аққан балдай Ошады біреу биік біреу төмен Әргім өз түрлігіне бау бақтанғандай Адамдар ақсын жеп күн кешкенше Adala sarba sürüp tapkandayım. Evde, tamasha. Ya şimdi keremet, rastın etkanda keremet dağız. Şimdi aytadı oyunu, Kazak'ta da şimdi kaskır taudan getkemen, bəri arılı getpeyt deyin sekildi. Yeah. Sosu sekildi, özünüzden de, boyunuzdan, jalpı önerden getpeyseğinizdir de, öner sizden getpeyin sekildi. Getpeydi o. Ал енді осы Есенқұл Жақпек ағамыздың бір
söz var edi. Siz de endi kezinde ataqtı oldunuz bir tek qana əvlətə emas barşa qazaq eli siz de. TikTok'ta konsertlərdə endi Eşin Qulağımızın bir öyün yolları var idi. Ataqtı bir quğan kezim yox idi. Ataq meni quğu jeder türü var qoydu. Şalpı siz qala oysuz. Şalpı ataqtı siz qoladınız va ataq siz qolub jetdi deyə aytasız bu sürü zamanlarda. Bunlar ben hazır casım alıp satayanda. Ben hazır bükül tırşılığımda özümün kazak etip, Kudaysız Kuray ismi ait, adamın basallarının doğu dedi. Sonuctan da ataktığında, abroyduğunda iyisi Allah. Sonuctan da ben çok cas kezdiği bir şabıt beyin arayın, yel kürsüyken, yeldin altına çıksak, sakınağa çıksak degenin barlığı bir atakka kasıt nerseler. Bırak sonun özünde bir atakka men kattı bir Hatta kızıp talpınan çok mu? Sebebi atak için adam küresi gerek koy. Atak için adam birinin alında iyiliği gerek, cahilip, jastık bolu gerek, tösülüp, tösek bolu gerek. Onun köngülünü tabu gerek, onun içinde başka da bir zatları jürüp kötüğü mümkün. Allah men odan sıktap kattı. Allah men odan sıktadı, sebebi ol menim tegimde, kanımda, tərbiyemde jok ötte. Hakemiz öz bir yerimizde, adam bolğan işinde basimeydin, bağımbaydın, Serp Kalef'tin bir öleni var edi. Tura gelgen bir betinde tösögünün jaŋılmastan kündögi esegenen esebinen azgantay awulda hem jağa bir arlap qaytatın esegimen deyt ta. Sonda kişkentay awulda hem el turmay turup taŋ serde turup alıp esegenen minip o kezdegi şaldardın obrazı qoy awul bir arlap qaytatın söytip awuldı bulaş aytqanda bir aralap soladın jağday birip qaytatında ne boldu azam men tün tünüş öttü ma? Mına el turup atır ma tirgin istep atır ma degen Елге деген бір қамқорлығы бар еді, және сол ел үшін күйіп пісіп отыратын. Елдің бір қиын басына қиындық келсе, соның басқасында жүретін. Жақсылық келсе де басқасында жүретін. Сондықтан бір біреуге жағынып, бір қызмет істеген өте білімді адам болған. Оған ұмтылған емес. Ол бізде де сондай бар екен. Бір қарсы келетін жерде қарсы келіп, айтып сайтын жерде айтып тастап, ол тіпті облыстық деңгейде кісілер болса да сондай бір нәрсе болды. Және оның да себебі болды менің атақ алмағаныма. Және мен оған ешқандай өкінбеймін. Себебі қазір түсініп отырмын, ол атақ дегеннің барлығы бір сатқындықпен, бір жағымпаздықпен, оған жүгіріп, оған ұмтылу қажет жоқ. Өзі Алла Тағала абыройды берем десе, үйіп төгіп бере салады, бермейміз, ақ қоя салады да. Сондықтан да атақ деген сөз, атақты деген сөз ол абыройлы деген сөз емес. Атақ деген сөз, атақты деген сөз құрметті деген сөз емес. Ол жай ғана атақты да. Медалін алды, орденін алды, құрмет грамотасын алды. Bir atak berildi. Mesela talay adamlar var. Kazır sakınağa çıkarasın. Oy bükül algan hürmet gramatısı men bükül maqtaw marapattawın aytıp atak daŋkın aytıp çıkaran kez el onu tanımaydı. El onu izdep oturgan joq otun, el onu sağınıp oturgan joq otun. Bırak atakta alganda bir adamlar çıkadı, atağı joq, bırak el onu ansap turup kol şapalak tap barsalar. Aytpese masakta öttü, Abay öttü, Akın Seri öttü, Birjan Sal öttü. Atak var mıydı onlarda? Onlarda bilim var mıydı? Onların biri arkasından kalkıp marapattap şapan jawap berdi. Bırak tarihte kaldı. Gasırlardan gasırlarga yetip keledi o. Ol abroy, ol atak emes. Sonuctan özüm osılay filosofiya turudan osılay karayım da. Eki bölük tersi yok. Atak pen abroy degen. Alla Tağala abroysuz kaldırmasın. Atak degen. Қайнардың бір сөзі бар, енді ала көзіптің бір күні жұмасында көзіңді аша алмайсың деген сияқты осындай дәл осы атақ секілді, атақ деген бір поэзиясы бар еді. Ал енді осы поэзия дейікші, бүгін енді бүгін тақырыпқа да бір тоқтала кетсек, берге енді бүгін енді әлем жазушыларын кімді танисыз деп алып отырмыз. Ал енді сізге сұрақ енді осы сұрақтың жауабын көп адамнан таппай жүрген, мен де өзіңізден табамын деген ойдан. Мысалы енді Пушкин, Достоевский деп жатады, Толстой деп жатады. Оларды танымал қылған олар тек қана өз дінін жырлады деп жатады. Өз несін? Өз дінін. Өз ұлтының дінін жырлады. Олар соның арқасында кеңге таралды деп жатады. Ал енді өзіңіз енді дін маманысыз. Дінді маман болмасаңыз да, дінді бірақ жетік білесіз. Ей, мұсылман. Мұсылман бір кісі білесіз. Ал енді қазіргі таңда біздің осы қазақ әдебиетінде мысалы Бейімбет осы дін тақырыбын қозғады. Мұқағали енді мен мұсылман Мұхаммедтің өзі. Сәждеге. Бірақ енді басқа жазушыларда біздің қазақ халқының жазушылары неге кем қалды деп ойлайсыз? Бұл жазушылар деген кезде мен жаңа бұрынғы өткендерді келтірдім ғой. Мысалы 10 ғасырды алайық та, ашып қарайық. Басында Баласағын өзіміздің. Игі нөкей.
Асан кайгы бир жактагы. Бухар жорау биринчи тилек тилеңиз бир Аллага жазбаска, бешинчи тилек тилеңиз беш убакта беш намаз бирге каза болмаска. Абай акындардын данасы, шакарым. Одан кийин эн токтоп калган секилди болду биздин. Ау, одан кийин токтоого себеп болду го. Бул энди биз казактын тарыхында, казактын әдебиетинде миң өлүп миң тирилген бир экке бөлүп карайт десек олай да болмайт. Ал себеби биздин басымызга зулмактар көп келген. Бул өзүбүздүн себептер көп, аны казыр айтпай ак коёюн. Онун ичинде географиялык жагдай бар, онун ичинде өзүбүздүн руханий маселебиз бар. Алла Тагала адил го өзү. Кай халыкка кандай бир сынак жиберем десе өзү шешет да. Мен аны 10 гасыр жырлаган кезде көп нерселерди башкача карадым. Карапайым нерсе айтайыкчы. Барында оралымнын ойну да гүл, я? Бул жалган кайтып келмес жанагы деп келеди го бир. Кылай досту бир өлөң шумагы бар. Ол жерде 10 гасыр жырлаган кезде, жырлайтын окуган кезде ол жерде бирнеше гасыр алдымызда 4-5 гасыр, 5-6 гасырдын камтылган го биздин бабаларыбыздын сөздөрү. Ол жерде ойнап күлдүмөйт. Ол жерде барында оралымнын тәубеге кел дейт да. Бул дәүрөн өтө чыгар каскагымда дейт да. Неге? Себеби бизге мына орустану саясаты жүрдү. Бир эл бир элди басып алгандагы империя онун биринчи саясаты онун улуттук сыйпатын жоюу. Я? Сол саясат жүрдү. Улуттук сыйпаттын эң башчысы не? Мисалы, казыр айтсак, бирлер тагы да бир карсылык болуп атат. Ар кимдин пикири ар түрлүү. Улуттук сыйпат деген биринчи менин түшүнгөнүм казыр бир аз нерсени окугандан кийин, бул улуттук сыйпат адамдын сеними менен руханий түйсүгү менен руханий бекемдиги менен келет нерсе да. Мисалы казыр Абайдын кара сөздөрүн казыргы өзүнүн төл дептерин окуңузчу Абайдын жазган түшүнүү кыйын. Осы 100 жылдын ичинде казактын сөзүнүн өзү канчама өзгөрүп кеткен. Бизге кай жактан фарс тили, араб тили, орус тили менен жан жактан кирди да, биздин тилибиз өзгөрүп кетти. Энди осудан 3 гасыр мурунку, 5 гасыр мурунку казакты алып келип казыр жерге отургузса, биз сүйлөшө албайбыз. Дурусбу? Сондуктан да бул тил дурус. Бирок осунун баарлыгы, бирок казактын мусулман болгондо 12 гасыр болду да. Дин адамдын эң осал, эң сезимтал түсү. Биз казыр зайырлыбыз дейбиз. Бирок патшабыз Назарбаев айтат го, зайырлы деген сөз, динсиз деген сөз, имансыз деген сөз эмес го дейт да. Сондуктан да бул адамдын өзөгү, мына Конфуций деген Кытайдын бир уламасы бар, сол айтат да, мамлекеттин 3 тиреги бар дейт. Экономикасы, мыкты патшасы жана руху дейт да. Экономика бирде кулдурайды, бирде көтөрүлөдү, ол заңдылык. Кулдураса кайтадан көтөрүп алууга болот. Патша ол да адам баласы, жалынып жаңайган, бай болгон, батыр болгон, патша болгон баары бир кутулмайсың кара жерден дейт. Ол да өлөт, ордуна башка патша келет. Бул да калып нерсе. Бирок рух өлсө, ол кайтып тирилбейт дейт. Ол халык кайтып тирилбейт дейт. Сондуктан бул жердеги жанагы сурактын өзү бүгүн тагырыптын өзү адеми руханий байлык кой. Я, Достоевскийди окудум. Я, Толстойду окудум. Война и мир. Я Пушкиннин жанагы творцу молитесь, он могучий, он ветром правит в знойный день, на небо насылает тучи, дает земле древес, на сень деген сияқты. Китап өлемдер бар ғой, оқыдым, Есенинді оқыдым. Мен жалпы кішкентайымнан бастап өз кітапқа қатты құмар болдым. Мен 7-ші класымда ма, 8-ші класымда ма Сынған қылыш деген трилогияны оқыдым, қырғыздың. Мен тарихқа өте көп үңілдім. Ілияс Есенберлинді әрине жатып алып оқыдық бала кезде. Әлкей Марғұлан, Гумилев, Лев Гумилев, Радлов, Аристов, Қойшығара, Салғарин сияқты. Ермұхамед Бұхар. Тарихты мен көп зерттедім. Одан кейін өзіміздің жазушылар, одан кейін мен Құдай бере салып өзімнің әкем үйде кітапхана болды. Одан кейін армияға барған кезде мен кітапханашы болдым Россияда. Хамингуй, Булгаков сияқты сол кездегі бренд болып тұрған бір кітаптарды жатып оқыдым. Россияға өзімнің кітапханамнан 40 кітапты апарып, сол жердің полкасына қойып кеттім. Кітапханасына қазақ совет әдебиеті деп, ол кезде совет әдебиеті деген қосылып жүрді ғой. Сондықтан жалпы бұл адамның рухын көтеретін бұл осы әдебиет. Ол әдебиет біреу айтады, бір ел бар тарихын таспен жазады, бір ел бар тарихын жаспен жазады деп. Біздікі сол таспен емес, жаспен жазылған тарих қой. Айта беріңіздер, сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Ағыр енді, бірақ енді сізбен әңгімелесе беріңіз келіп тұр, бірақ енді өзіңіз айтпақшы уақытта кей кезде өз кедергісін жасап жатады ғой. Рас айтқанда барлығымыз уақыттан шегінеміз, бірақ енді бізге де берілген енді уақыт шектеулі. Сондықтан енді осы орайда Жамбыл телеарнасының көрермендеріне біздің Жамбыл телеарнасының ұжымына бір өзіңіздің бір
мына қалайда уақытты ноқталар шамаң бар ба? Шамаң бар ма? Өтіп жатыр жыл, айлар, замандар да менің жаным ашиды уақыттың қадірін білмей жүрген адамдарға дейді. Уақыттың қадірін білмей көп уақытымыз өтіп кетті. Қазір соны барынша ұстап қалуға тырысамыз. Одан кейін уақытты бағалаңыздар ағайын. Уақытты бағалаңыздар. Ең қымбат нәрсе. Бұл уақыттың да сұрауы бар, судың да сұрауы бар. Адамға берілген нығметтердің ең үлкені, ең қымбаты бұл уақыт. Сондықтан да уақыттарыңызды бөліп, мен шақырғандарыңызға рахмет. Одан кейін жаңағы мен қазіргі енді істеп жатқан кәсібінің өзі бұл жарнама ретінде емес, айту. Себебі біз шынында да ұйықтадық, Оян Қазақ дейді. Біз шынында да сауық сайран құрып кеттік, біз шынында да той тойлап кеттік. Бірақ Қазақты ұшпаққа шығаратын, Қазақты үлкен биікке шығаратын әлемдік деңгейде біз екінші сортты, үшінші сортты халық болмауымыз керек, біз бірінші сортты халық болуымыз керек. Текті бабаның ұрпағымыз ғой. Сондықтан да біз кәсіп істеуіміз керек. Кәсіп істеуіміз керек. Мен қазір мына Қазверім деген кооператив ашқанбыз. Қазақстан бойынша жерді тыңайту, себебі жер анамызды қалпына келтірмей, Қазақтың шынында да қағанаққа, қысағанаққа сарп болмайды. Сондықтан да жерге, елге Алла Тағала берекесін берсін, тыныштығын берсін, жақсылығын берсін. Иә, сізге де алғыс айтамыз. Алтындай уақытыңызды бөліп, біздің ортамызға келіп, сұхбат бергеніңізге, алдағы уақытта тек қана сізге сәттілік тілегіміз келеді. Иә, құрметті көрермендер, эфирімізді әрмен қарай жалғастырып, біз келесі кезекті әсем әнге берсек. Таңға репортажға берек. Сосын барып әсем әнді тыңдасақ. Ендеше қабыл алыңыздар. Бүгінде кітапханаға барып кітап оқитын оқырмандар азайып барады. Бұл заман талабына сай, бос уақытты телефонға телмірумен өткізіп, трендтегі видеоларды көруге әуестенген адамдардың көбеюімен байланысты дейді көпшілік. Ал дүниетанымды кеңейтіп, білімді жетілдіру үшін кітап оқудың құндылығы көп. Көпшіліктің пікірі кітаптың аз оқылуына әуелі смартфонның, одан кейін әлеуметтік желінің ықпалы көп дейді. Себебі жастардың басым көпшілігі ақпаратты кітаптан іздеп отырмай, лезде дайынға тап болғанды қалайды. Осы жағдайларды ескере отырып, біз Тараздағы Жамбыл облыстық әмбебап ғылыми кітапханаға бас сұқтық. Ондағы қызметкерлердің айтуынша, бүгінде оқырмандар көбіне кітап оқу үшін емес, тек қажеттілік болған кезде ғана келеді. Қазіргі таңда кітапхана оқырмандары психологиялық, мотивациялық кітаптарға және де қазақ әдебиетінің классиктеріне көптеген ұсыныстар түсіп жатады. Кітап қорымызға келетін болсақ, кітап қорымыз 255.590-нан аса кітаптар бар. Оның ішінде 140.800-і оқырман. Ал тұрақты оқырмандарға келетін болсақ, 14.000-нан астамы жас буынды де оқырмандар деп айталамыз. Біздің оқырмандарымыздың көбісі жас, аға буын, орта буын және де зейнеткерлер бізде өте көп келеді. Шамамен біздің кітапханаға көбіне 50-ден аса оқырман келеді. Кітапты көп оқыған адамның ойы мықты, талдауға, сараптауға, өзіндік жүйелі пікір қалыптастыруға бейім болады. Сондай-ақ сөзді қоры байып, жалпы сауаттылық деңгейі артады. Бүгінгі таңда кітапты жанына серік етіп қана қоймай, арнайы жарыстарға қатысып, жүлделі орындарды иеленіп жүрген оқырмандар да жетерлік. Солардың бірі номер 47-ші орта мектебінің 11-ші сынып оқушысы Аяз Алмат. Оның сөзінше, кітапты күнделікті 30 беттен оқып отырса, мазмұн тез түсініп, талдауға жеңіл болатын көрінеді. 12-13 жасымда шамамен бастаған шығармын деп ойлаймын. Шамамен 200 шақты кітапты оқыдым деп айта аламын. Маған ең қатты ұнайды деген кітаптардың бастабында Абай жолы тұрады, одан кейін Орхан Памұқ Аққамал, сосын Гарри Поттер, сосын кішкене кезімде оқыған Тұрар Рысқұлов туралы кітап, одан кейін Кәрім Байәлиевтің детективті ар жазысы деген кітап қатты ұнайды. Бір кітапты, мәселен, «Махаббат қызық мол жылдарымен» және «Гарри Поттер» кітабын мен бір күнде оқып тастадым. Ол 300-200 беттік шамасында. Кітап оқудан тыйылсақ, ой ойлаудан да тыйылар едік деген еді кезінде Ғабит Мүсірепов. Қанша жыл өтсе де, қанша буын алмасса да, кітап өз құндылығын ешқашан жоғалтқан емес. Thank you.
Ya kayırlı gün nasipsir tağda yine adamızda canan olsun kurumlarımızda kayırlı gün değil miyiz yine buna kerimet asbaptı görüp sonrasında itkanda arbalı oturum diye oysanında boğunca Juan'a arbalı kanın torga yüksep sonuçtan indi bu asbapta alıp gelgen mimandarımız da var ikin sonra özümüzün ırgides çatkan Türkistan oblısına gelip atkan bizim mimandarımız var bugün. Tülden atan sıra ötsek. Şimdi Al-Farabi Muzeyin direktörü dek Jumashev Almaz және де Әбжаппар Жамболат. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Саламатсыздар ма? Мына енді аспапты орнына қойып, бөлмеде тұрған кезде, бұл аспаптың енді бірінші сұрағымыз осы аспаптың жалпы қандай аспап екенін өздеріңізден сұрасақ. Бұл енді ут деген музыкалық аспап шығыс елдерінің көбісінде кездеседі. Бұл Әл-Фарабиге байланысты аспап. Әбу Насыр Әл-Фараби бабамыз өздеріңіз білесіздер, музыканың ұлы кітабы деген үлкен еңбек жазып, музыка тарихында өзінің елеулі үлесін қосып қалған кісі өшпес. Ол музыканы кең зерттеген, соншалықты ол зерттеген музыка туралы еңбегін әлі күнге дейін Еуропа елдері барлығы пайдаланады. Сол еңбегінде бірнеше аспапты зерттеген ол кісі. Осы уд аспабын зерттеген, өйткені бұл уд аспабы бұл музыканың барлық әуендерін шығаратын 12 шекті керемет араб елдерінде пайдаланатын музыкалық аспап. Бұл біздің музей қорына 2006 жылы сол Сирияға барған сапарында осы музейіміздің негізін қалаған Абдулла Жұмашев деген кісі сол жақтан арнайы алып келген. Бұлмен қоса да көп деген жәдігерлер алып келген. Сол бірегей жәдігерлерінің бірі осы. Өйткені Әл-Фарабидің музыкасы ол біздің қазақ үшін де үлкен біздің құндылығымыз. Ол музыка туралы да көп айта берсе болады. Ол музыка Әл-Фараби тек қана музыканы зерттеп қана қойған жоқ, ол композитор да. Шәмші Қалдаяқов сияқты музыка шығарған. Оның сөзін ақындықта несі болған. Жазушы, математик, математик, энциклопедист дейді ғой. Бүкіл ғылымның бүкіл саласына қалам тартқан, ғылымды жіктеп бөлген, классификациясын жасаған ғылымды. Ол заманда ғылым әлі бөлінбеген заман. Мысалы алгебра мен геометрияны білмейді, математика деп жүрген замандар. Соның барлығын жіктеп, барлығын бөліп, әлемге үлкен, әлемнің елдеріне өз үлесін қосқан үлкен ғалым кісі. Ол кісі туралы айта берсек көп. Мына жәдігер туралы осы қысқаша осы. Ал енді бүгін енді сонау Түркістан облысынан біздің киелі әулиетай өңіріне келіп сіз енді қарт шаһардан қарт шаһарға дегеніміз келді енді. Екі көне қаладан байланысты тұрған енді алтын көпір ол әрине бұл музейлер енді. Әулиетайға келгендегі басты сапарларыңыз қандай? Енді мен біз енді мақсатымыз көрме алып келдік. Мынау Жамбыл облыстық өлкетану музейінде. Бүгін қазір сағат 11-де ашылуы болады. Одан бір апта көрмеміз тұрады сол жерде. Бір апта осында емес, біз бір апта қалдырып кетеміз. Өздеріңіз барып көресіздер, сіздерге аманаттап кетеміз, бір аптадан кейін алып кетеміз. Енді музей туралы қысқаша информация беріп кетейін, мәлімет. Біздің музей Әбу Насыр Әл-Фараби және оның арғы бергі ізбасарлары осы Түркістан облысы өлкесі бойынша ұлы тұлғалардың музейі. 2011 жылы ашылған, негізі 80-ші жылдардан басталады. Абдулла Жұмашев деген өз өлкетанушы кісі бар, сол кісінің ұйымдастыруымен 10 мыңға тарта жәдігер жинап өзінің қайраткерлігімен сол музейді 2011 жылы ашқан. Енді мынау мақсатымыз осы қарт киелі Тараз мынау қазақ хандығының туы тігілген Жамбылдың еліне биылғы мынау көрмеміз республикалық көрмелеріміздің ең біріншісін осы өлкеден бастайық деп шешіп келіп отырмыз. Мынау Түркістан, мынау Әл-Фарабидің, Әл-Фарабилердің 33 Әл-Фарабидің туған жері. Арыстан Бабтың, Яссауидің мәңгілік тыныстаған қаншама хандарымыз, билеріміздің жатқан жері, түркілердің төрі Түркістан. Сол жердің сәлемін алып келіп отырмыз. Бұндай экскурсия нелеріміз, көрмелеріміз бұдан әрі жалғасады басқа қалаларға. Биылғы жылға ең бірінші осы Тараз жеріне келіп отырмыз. Иә, қадамдарыңызға гүл бітсін дегіміз келеді. Енді алдағы уақытта сәттілік тілейміз бір апталық жұмыстарыңызға. Енді сол музейдің бір ішіндегі заттарды бізге таныстыруға алып келдіңіздер. Енді мен өзім көзім түсіп отырғаны осы шахматқа. Осы жайлы айтсақ, қай жақтан, қалай, кімдікі деген секілді. Енді біз, былай ұстайын мен шахматты. Біз алып келіп отырған
Ja körmemizde Abu Nasır Al-Farabi'den bastap Şamşı Kaldayaqov, Maylı Koja Sultan Kojaoğlu, Sugur Aliyev, Kajı Muhan, keşegi aytıskır ağınımız Asilkhan Kalbekova'a deyingi sol öngürdün tulğalarının jadigerlerini alıp kelip otırmız. Oların barlığı Kazakka ortak tulğalar. Yeah. Onun içinde Şamşı Kaldayaq sizlerden Jambıl öngüründen Taraz Äuliyetağa yetene jaqın kişilerden biri. Ötkeni osı jerde 17 yıl ömürin ötküzgen ol kişi. Ol kişi ne üçin 17 yıl ömürin ötküzgen bul jerde? Ötkeni özünün sözünde aytadı, mınau Алматы салқындау, мынау туған жерім, отырар Шымкент ыстық, шамал жақпайды неме. Мынау осы Таразға келсем бір рахаттанам. Ауасы қандай керемет. Мынау Талас өзенінің жағасына барсам шабытым ашылады. Мынау Таразды қалай қанша өлең шығарды? Бұл жерде қаншама өлеңдерін, нелерін шығарды, әндерін шығарды, иә. Ол шындық, осы жерге келіп 17 жыл өмірін өткізіп, осы жердің халқы оған ықыласын білдіріп бір машина сыйлаған. Сол осы кездің Жигули сол кезде 7000 сомға алған екен. Осы жердің халқы мынау Дунгановка қазіргі аты не деп аталады, есімнен шығып қалды. Сол ауылдан жер бөліп бер Талас өзенінің жағасынан сол жерден үй салуға көмектескен. Енді айта берсе көп. Сол мынау Дунгановка деген жерде тұрған ғой. Илья Ғажизов деген кісінің. Енді Қазақстанда Жалпақтөбе деп аталады. Жалпақтөбе деп аталады, иә, есімде шығып. Жалпақтөбе ауылы. Сол жерде Илья Ғажизов деген кісінің үйінде тұрған екен. Ол кісі дүнген ұлтынан болған. Сол кісімен екеуі жақын араласқан. Ол жерде үйінде шахмат ойнайды деген Шәмші Қалдаяқ. Ол Шәмші Қалдаяқ шахмат ойнағанда өте қатты ойнайды. Соны мына ауылдың дүнгенка ауылының жаңағы Жалпақтөбенің жастарына барлығына насихаттап жүреді екен шахмат ойнауды. Шахмат артық жүріс тұрысты қойыңдар. Осы не? Ойын. Ойын адамды тәрбиелейтін. Осыны ойнайық келіңдер деп көбінесе өстіп шахматқа тартып жүреді екен адамдар. Сол мынау Илья Ғажизовтың өзі арнайы жазып тапсырған мынау жәдігері, құнды жәдігері, мынау Шәмші Қалдаяқтың өзі қолы. Иә, өзінің шахматы. Бұл музейге бұны Құрманбек Оңалбеков деген осы жерде Тараз мемлекеттік университетінің мұғалімі, осы жердің тумасы, сол кісі тапсырған. Бізде Шәмші Қалдаяқтың музейі ашылды, осыдан 2-3 ай бұрын ашылған. Сол кезде келіп тапсырған ол кісі. Музейі ашылды, музейі жұмыс істеп жатыр қазір. Шәмші Қалдаяқтың өзінің ауылы, Шәмші ауыл деген ауыл бар. Сол жерде енді сіздерге ұсыныс, мынау Шәмші Қалдаяқтың бұл жерге бірінші отаны мынау отырар болатын болса туған жер, екінші өзіне жанына жақын болған жер осы Тараз жері. Өткен жаңағыдай дәлелдемелер бар, жаңағы 17 жыл тұруының өзі осы жерде. Осы жерге қайта-қайта келіп, кетпей өмірінің соңына шейін ауырып, сырқаттанған кезде ғана барып жаңағы емделу үшін басқа Алматыға, қалаларға кеткен өмірінің соңында емделу мақсатында ғана. Ал жаңағы ең жақын жері осы жер болғандықтан мынау жаңағы Жалпақтөбеде өзінің тұрған үйінің орны бар. Ол жерде енді мен кеше естідім жаңағы Құрманбек Оңалбеков деген ағаларыңыздан, енді ол кісі маған сыр ретінде айтты ма, ренжімес деп ойлаймын. Құреке, ренжімес, сіздің сырыңызды айтып қойып жатсам, мынау үйінің фундаментінің астында бәрімізге ортақ болған екенін айтып жатырмын. Аманат қалдырып кеткен екен әкім Шәмші Қалдаяқ атамыз. Аманат хаты қазақ халқына тасқа қашап жазып, өзі қазақ халқына бір жылдары болса, бір жылдары ашып осын астынан елім бір мың жылда болсын, басқа жылда көп уақыттан кейін өздері біледі. Мен аманатымды оқыр деген ниетпен қалдырған екен. Сол құлақтарына алтын сырға осы жердің билігін, сол үйді сатып алып қазіргі үйді музейге айналдырса, соның астында фундаментінің астында жаңа қазаққа арнаған аманатын алып осы ұрпағына, халқына музейге қойып жаңағы аманатын орындалса деген ниет бар. Сол. Яғни енді барлығы құлақ қағыс етеді деп ойлаймыз. Енді Шәмші бұл енді бөтен тұлға емес, бізге енді
Сонун Сан серенадасы бар, Дүнген кызы бар, Мойын кумданы бар. Дұрыс айтасыз. Тіпті жаңағы Там даруы деген біздің Таразды қаруларға арналған бір керемет өлең жолдары, расын айтқанда осы жерге қаруларға арналған өлең. Ал енді шабыттың Шамшының енді шабытына шырқау болған дей аламыз. Ал енді отырар енді музейі. Әл-Фараби атындағы. Әл-Фараби музейі. Әл-Фараби музейі. Қанша жәдігер бар жалпы қазіргі таңда? Жалпы біздің музей қорында 5 мыңнан астам жәдігер бар. Ол оның ішіндегі Әл-Фарабиге қатысты 200-ден астам жәдігерімізбен толықтырып отыр. Енді Әл-Фарабиге байланысты жәдігердің ең құнды ретінде бізде өзінің 2006 жылы рестер осы отырар жерінде оқсыз қаласында дүниеге келген ол кісі, ал кейінгі жылдарында білімін насихаттау әрі білім іздеу деп те айтады кейбір деректерде Шам шаһарларына сапар шеккен. Соның ішінде Сирияда, Сирияның Дамаск қаласында ол кісі дүниеден озған Баб ас-Сағыр мазаратында жерленген. 1968 жылы тұңғыш фарабитанушы Ағжан Әл-Машани осыны алдынай барып Сирия еліне суретке түсіріп, зерттеп алғаш тапқан сол кісі болатын. Сол кісінің қабірінен алып келген 2006 жыл делегациямыз барды біздің Қазақстаннан. Сол жердегі қабір топырағы мен құлыптасын музейге ең құнды жәдігер ретінде және сонымен қатар 1905 жылы жарық көрген «Ізгі қала тұрғындары» трактаты ең құнды жәдігер Әл-Фараби қатысты. Ал одан бөлек біздің жаңа Түркістан өңірінің отырар жеріндегі тұлғалардың әдебиет өкілдерінен сонау Әл-Фарабиден бастап кеше жаңа айтып кетті ғой Әселхан Қалыбекова апамызға дейінгі тұлғалардың өмірі мен шығармашылығына байланысты жәдігерлер бар. Енді Тараз қаласынан қанша жәдігер әкелдіңіз? Шамамен. Бізде шамамен 80-нен астам жәдігеріміз келді осы тұлғаларға байланысты, соның ішінде Әл-Фарабиге байланысты. Майлықожа Сұлтанғожаұлы білесіздер, Жамбыл Сабаев өзі Майлықожа Құлыншақ пірмейді басырған деп өзінің пір тұтқан тұлғаларын насихаттау мақсатында алып келіп отыр 80-нен астам жәдігер. Иә, енді біздің Жамбыл жұрты енді Жамбыл жұртының көрермендері десек те болады, негізі музейге көп барады. Енді Түркістан халқы қалай? Музейге келу сұраныс жағы қалай негізі? Көру деген секілді. Енді білесіздер, біз киелі қасиетті Арыстанбаб, баптардың бабы Арыстанбаб жерінде орналасқан отырар жері. Сондықтан сұраныс өте жоғары. Бізге тек Қазақстан аумағында емес, сонымен қатар шет елдерінде де келіп жатады, көріп жатады, өздерінің қызығушылығын білдіріп, рухани жағынан мол мағлұмат әсер алып жатады келген. Ал енді сондай енді көне кітапты да алып келіпсіз, енді бетіне мен айтып өтейін бұл туралы. Бұл Әбу Насыр Әл-Фарабидің «Ізгі қала тұрғындарының көзқарасы» деген трактаты 1904 жылы Мысырда жарық көрген. Бұл Әл-Фарабиге байланысты Қазақстандағы ең көне жәдігер деп айтсам да қателеспеймін деп ойлаймын. Бұл кітаптың тарихы, бұны тұңғыш Фараби танушы Ағжан Әл-Машани деген кісі өткен. Тұңғыш деп айтатынбыз, өткен біздің Әл-Фарабиді Қазақстан 1943 жылы ғана тереңінен біле бастады. Өткен Европа, ол кезде араб елдері Әл-Фарабиді етене танитын тұғын, ал Қазақстан сол кезеңінен бастап таныне бастады. Өткен соғыс уақытысында Чехословакиядан жер аударылып келген чех ғалымы Кольман деген кісі, академик. Сол кісі Алматыда бір конференцияда осы Әл-Фараби туралы бір баяндама оқиды. Сол жерде Ағжан Әл-Машани сол Әл-Фарабиді таныды. Бірақ ол заманда Әл-Фарабидің туған жері Фараб деп айтылады, бірақ Фараб деген тек қана біздің отырарда Фараб емес. Ол Өзбекстанда да, Ауғанстанда да, Түркменстанда да кездеседі екен, ол Фараб, Фарабиан деген сияқты қалалар. Ал Әл-Фарабидің сендер Фарабта туған қайдан білесіңдер? Сендер неге өздеріңе еншілейсіңдер? Біздің Фарабта туған жерің мүмкін, қан дәлелдерің деген сияқты. Өте көп қалымдардың арасында пікірталас, сондай не болған. Өзбектер өзіне уже тартып, біздің Фараби біздікі, өйткені бізде білім алған, Бұхарада, Самарқанда болған ол кісі, дәлелдеріміз бар деген сияқты көптеген. Сол заманда Ағжан Әл-Машани өз геология саласында жасап жатқан бүкіл ғылыми жұмыстардың барлығын ысырып қойып, мен Әл-Фарабиді өзіміздің Әл-Фарабиімізді сақтап, қорқап қалмасам, мына Әл-Фарабиді басқа ұлттар алып кетіп қалады деген сияқты оймен бүкіл ғылыми жұмыстарын сырып қойып, тек қана Әл-Фараби зерттеуге арнаған. Сол 43 жылдардан былай қарап, Әл-Фараби туралы көптеген еңбек жазды. Өзі геолог болса да, тарих мына осы тұлғаларға қатысты бүкіл несін саласын өзгертіп жүрді. Сөйтеді де бұл кісі
Әл-Фарабидин китаптарын, өмір баяны туралы мәліметтерді жан жақтан іздей бастайды. Европадан, араб елдерден, Турциядан көп нелер алдыртады, нан Египеттен. Бұны тапқанда мынау Башқұртстан Уфадағы Ғалия деген медресе бар. Сол медресенің кітапханасынан табады, үш кітабын табады Әл-Фарабидин. Сөйтіп те, ойынды кітапхана ғой, олар бере қоймайды. Сөйтіп біз осы отанынан кебедік деген сияқты біраз оны кітапханашылармен сол кітапхананың жаңа медресенің басшылығымен сөйлесіп осы кітапты алады. Бұл кітапта Әл-Фарабидин өмір баян жазылған. Сол 50-ші жылдар алады бұл кітапты, Әл-Фарабидин өмір баян жазылған. Бұл жерде нақты Әл-Фарабидің, осына жерінде өмір баян жазылған, Әл-Фарабидің нақты географиялық туған жерінің карта несімен нақтылап береді. Шаштан пәлен қашықтықта, мына жақта Баласағұннан пәлен қашықтық жерде, Сырдың бойында, Арыстың сырға құятын жерінде Фараб деген қалада дүниеге келген деген сияқты. Осы кітап, Әл-Фараби, мен айтамын осы кітапты, Әл-Фарабиді қазақ қайтарған кітаптың бірі осы еңбекте. Өйткені дәлел керек болды оған. Сөйтіп осындай дәлелдердің арқасында біздің Машани бастаған ғалымдарымыз үлкен ғылыми еңбек жазып, Әл-Фарабидің қазақ топырағында туғанын дәлелдеп, 1100 жылдығын Әл-Фарабидің осы Қазақстанда өткізген сол үшін. Ол кезде қаншама мақалалар жазылды, осы уақытқа шейін қаншама зерттеулер жүргізілді. Рахманғұл Бердібаевтың айтатыны бар, таласпаңыздар деп, талас, кейінге шейін жүрген ғой әлі, таласпаңыздар бір конференция деп. Әл-Фарабиді кім көп зерттейді? Жаны ашиды Әл-Фарабиге. Әл-Фараби соны көп, өйткені Әл-Фараби түркіге ортақ тұлға деген екен. Ал енді осы жайлы көптеген зерттелгенін келгенде, мысалы, бізде ұлттық университет бар Әл-Фараби атындағы. Әл-Фараби атындағы музей бар, Әл-Фараби атындағы көше бар. Осыны көптеген осы тіл мамандары айтып жатыр. Бұл Әл-Фараби, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, бұл енді 33-ке жуық. Әл-Фарабилер ғалымдар шыққан. Фарабтан шыққаннан кейін барлығын баяғы заманда аты жөнінің артына туған жерінің Әл-Тарази, Әл-Баласағұн деген сияқты. Сол тұрғыда 33 ғалым шыққан. Енді осы неге біз қай Фараби екен енді түсінсіз, біз Әл-Фараби деп жарналамыз. Неге бұны ұлттық университеттің болсын барлығын Абу Насыр деп өзгертпесек деп, өзгертсек қалай болады деген секілді. Өте орынды. Өйткені Фараби тек қана Фарабтық деген мағына береді. Ал есімін айтсақ соны, Абу Насыр деп. Біздің музейіміз негізі руханият Абу Насыр Әл-Фараби музейі деп біз толық атына айтқанбыз. Көп жерде, ал енді көп жерде бізде Шымкентте Әл-Фараби кітапханасы бар. Олар да толық емес. Енді бұл пікір талас тудыратын мәселе енді. Әл-Фараби дегеннен кейін бәрі таниды ғой деген ұғымда болады. Ал жаңа қазгу қазіргі Алматыдағы, иә, ол ертеректе қойылып кеткен, қазір енді атын ауыстыру жөнінде көп пікір таластар болып жатыр. Негізі Әбу Насыр Әл-Фараби болу керек деген сияқты. Сіздің жаңағы пікіріңізді айтып жатқан адамдар бар. Бірақ енді қойылып кетті болашақтың еншісінде. Негізі дұрыс түзе түсу керек секілді. Өйткені 33 Әл-Фарабидің өзі жақында табылды ғой. Жақында тапқан Әбсәттар Теріпсәлиев деген Фарабитанушы ғалымымыз, көкеміз бар. Өмірден өтіп кетті. Бас дұрыс. Сол кісі жаңа отырарлық нелердің, Фарабилердің ең көп зерттеген сол кісі. Өйткені бүкіл ғұмырын осы Әл-Фараби сол отырардан шыққан. 33 Әл-Фарабиді тапқан сол кісі. Ол кісі Фарабилер туралы кітап та жазды. Әр Әл-Иқани, Итқани деген Фарабтан шыққан жаңағы ғалым туралы үлкен кітап жазды, оның еңбектерін тапты. Ол оның барлығын табу оңай нәрсе емес. Әл-Фарабидің өзінің еңбектерін әлі Қазақстанға толық жеткен жоқ. Оның бәрін іздеп, бүкіл кітапханалар әлемдік архивтерде отырып, көз майын тамызып, іздеу жұмыстарын жүргізу, оларды тегін берілмейді, сатып алу, басқа қылу деген сияқты. Үлкен ғылыми институт керек, орталық керек негіз Әл-Фарабиді зерттейтін. Енді мына бір ғұламаларды зерттейтін кітап жайы. Барлығын сұрап отыр, енді мына кітапты тастап кетпесе. Отырар жәдігерлері деп. Отырар жәдігерлері. Енді бұл кітап біздің альбом кітабымыз десек те болады біздің музейде. Әзір секілді енді біз сіздердің жәдігерлеріңіз. Осы жерде бүкіл біздің құнды жәдігерлеріміз осының ішінде. Бүкіл құнды жәдігерлеріміз осының ішінде. Бәрі түсіндіріп жазылған. Абдулла Жұмашев, Қуаныш Айтаханов деген екі кісі бар, отырарлық тұлғалар. Сол кісілер екеуінің құрастырып шығарған кітабы. Бұның алдында кішірегі бар еді, кейіннен осын үлкейтіп шығардық.
Bizim albüm kitabımız bunun içinde айтып отқанда жаңағы Әл-Фарабиден бастап Әселханға дейінгі бүкіл құнды жәдігерлеріміз. Тек қана біздің Әл-Фарабиге қатысты емес, біздің қорымызда жәдігерлер мысалы Арыстан бабқа қатысты жәдігерлер бар. Бүкіл Совет үкіметі орнаған жылдары атеистік саясат пайда болды. Совет үкіметінің дін медресе деген сияқты барлық кітапхана, білімсіздендіру, тарихты құрту, кіші ұлттардың деген сияқты. Сол замандарда бүкіл біздің кітапханаларымыз бәрі жойылып кеткен 30-шы жылдар. Оның ішінде Арыстан Бабтың кітапханасы бар, Қожа Ахмет Яссауидің кітапханасы бар. Сол сияқты көптеген мыңдаған кітапханалар бар. Сол кітапхананың Арыстан Бабтағы кітапхананың бір жұрнағын сақтап қалғанбыз. Оны сақтап қалған Арыстан Баб кесене мешітін соққан Қалмырза Мүсәпірұлы деген бар. Сосын сол Арыстан Бабтың имамы Әбу Сейіт Оңғарбайұлы деген аталарымыз болған. Сол екі кісінің қайраткерлігінің арқасында екі қап кітабы сақталып қалған. Ал оның бір қабы Қалмырза Мүсәпірұлы деген Арыстан Баб кесенесі соққан ұстаның Ташкенде жерленген өзінің қабірінде бірге көміп кеткен екен. Өйткені бұның қадірін білетін қазір адам көріп тұрған жоқ. Мен обалына қамайындым. Мен аманаттап алып келіп едім Арыстан Бабтан қалып. Деген сияқты немен болашақта бір нелер табылып жатса аршып алар деп қасына бірге көмген. Ал екінші бір қапты Әбу Сейіт Оңғарбайұлының ұрпақтары біздің музейге тапсырған. Ол жерде діни медреседе оқытылатын бүкіл кітаптар, тарихи кітаптар бар сол заманғы 19-шы ғасырдың, 18-шы ғасырдың қолжазба көне кітаптар. Енді бізге де берілген уақыт өз мәресін шешіп жатыр. Енді сіздермен де сұхбаттаса, кең ауқымда да сұхбаттасатын едік, бірақ енді уақыттан барлығымыз шегінеміз ғой, уақытта біраз жерге таяп қалыпты. Енді қазақта сөз бар ғой, қонақтың жалпы сапарда жүрген адамның тілегі де дұғасы да қабыл болады деген. Енді осы орайда әулеті жұртшылығына өзіңіздің ақжарма тілектеріңізді айта кетсеңіздер. Ал қасиетті Тараз халқы, мынау сіздердің топырақтарыңызды басқанымызға алғаш рет сіздердің Тараз өңірінде таңдатырғанымызға өте қуаныштымын. Мынау керемет, мынау осындай студияға шақырып құрметтеп жатқандарыңызға үлкен алғыс айтамыз. Мынау біз көрме алып келіп отырмыз, көрмені тамашалаңыздар. Бір аптадай болады, құдай қаласа. Үлкен рахмет осындай ілтипаттарыңызға. Иә, баршаңызға көп-көп алғысым шексіз. Тек жақсылық тілеймін, отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау болсын. Музейге көрме көруге шақырамын баршаңызды. Иә, сіздерге де алдағы уақытта тек қана сәттілік тілейміз. Осы бір апталық көрмелеріңізді ойдағыдай өткізіп шығуларыңызға тілектеспіз. Ал енді құрметті көрермендер, бізде бүгін әлемдік жазушының кімді танисың тақырыбында енді барынша кеңінен мәліметтер ойдамыз. Енді біз сіздермен қоштаспаймыз, тек жақсы күндерде жолыққанша дегіміз келеді.